Tatabını körüm, mesela turaqtı körüm. Tarihi sonda dünyaların körülme az ol, jalpa reytingde tömen. Men mesela klubqa barıp lekse oqsam. Lekciyanın karalımı kança bolmuk ma. YouTube özü sonday alan go. Soğan adamların boyu üyrengen, yetimiz üyrengen. Onun içine menim de reality show'um kiret. Ratingpen karalım netice emes. Jıldın soğında birinci rett körgen kezde ana sezim boldı. Jıldı qortulağı öte küçtü dünya berdi. Ekinci rett körgenden jıl josporlağı gana lep berdi kadimde şe. Jazın degende jazan jasa xabarlasın. Үйге барып костюм киім, кімге ұқсайым алаштық. Бір образ елестетіп отырмын ғой ана жерде ше. Ахмет Байтұрсын қазақтың алғашқы копирайтер деген мен атақ бердім. Иә, оларда бір маркетингте болған. Жоқ, негізі мен балкондың аудармасы самалдық деп беріледі. Армысыздар, құрметті ТТВ-ның көрермендері, қош келдіңіздер. Бүгін біздегі мінекі 42-ші шығарылым, 42 шығарылымнан бері сіздермен бірге келіп отқан мінекі 4 қонақ. Және бүгін біздегі арнай шақырылған қазір соңғы кезде YouTube-та хит болып жатқан сериал бәріміздің әсіресе ең бірінші фанаты болған Тайыр мырза мен Ескендір мырза одан кейін Қуаныш мырза қосылып соңында мінекей сол сериалдың режиссерін шақырдық. Қош келдіңіз. Рахмет. Мұрат мырза. Қуаныштым. Сіз көрдіңіз ба, кек көрдіңіз ба? Сол ортасына шейін көрдім. Әлі бітіре алмайсың. А, біткен жоқсың ба? Мен бітпеген жоқпын соны. Мен бүртінде көрдім ғой сол сіздің сериалыңыздың кесірінен таң сағат 7-8 дейін ұйықтай алмай ұйқымды қайтадан жөндейін деп жүрген ұйқымды бұзып алдым страшно болды маған қатты әсер етті сізге ше мықты әсерлі болды сіз 8 рет көрдіңіз ғой қанша рет көрдіңіз толық па толық 5 осында адам көрдіңіз ба сол мен таңқалдым сол анау неде көрген бір кейбір сериалдар 65 мың 835 просмотр болған соның 500 осы екен ғой түсіндіруге қандай сериал екенін бірақ мен айтқан жоқ атын айтқан жоқпын әлі бұл сериалдың аты енді бәріміз білетін Ахмет ұлт ұстазы көрмегендер болса бүгінгі шығарылымнан кейін міндетті түрде өздеріңіз ақ көретін боласыздар. Көрген кісілер де қайтадан көре берсін. Қайтадан көру керек. Мен сияқты бітірмегендер болса қайтадан бітіру керек, аяқтау керек соңына дейін. Жоқ, маған бір обидно болғаны, несі просмотр аз болды ше. Маған білмеймін, сізге қалай режиссер ретінде қалай қабылдайсыз бұны? Біз енді үйреніп қалған сияқтымыз енді. Неге? Енді бұл тарихи сондай дүниелердің көрілімі аз ғой, жалпы рейтингте төмен. Соған адамдардың бойы үйренген, етіміз үйренген. Солай болу керек сияқты қабылданып тұрады. Жоқ, мынандай да, мысалы үшін қараңыз, сіздікін Қазақстан арнасында көрсетілді. Иә. Ішіне керек, мен Қазақстан болса хабарының бір нәрсе істесе, оны мен просмотр аз болғанын мен үйренген өзім. И мен айтайын, 80% шығарылым сол аз қаралымға лайықты. Мен солай ойлаймын өзім. Оның ішіне менің де реалити шоуым кіреді. Мен қазір қараймын, шынымен де аз болатын да лайық бар екен. Арттан қарасам сол кезде ше. Көп білеме білмей үміткер деген бір реалити шоу түсіргенбіз хабарға ма неде қазақстанға бірақ сіздің мен сериал ол былай мен ішті пыстыратын сериал деп айта алмаймын то есть мысалы үшін өзі түсірілімі жағынан енді бюджеті кейінде сөйлесеміз бірақ мен бір ондай бір ішті пыстыратын сериал деп айтпаймын мысалы онша емес сериал болса мен талай мен бек ақ сериал көремін қазақстаннан осы шығарған біреуі нұрлы сәтілдиевтің құстар әні әдемі сериал ма әдемі сериал нетфликс деңгейінде деп айта алмаймын бірақ өте әдемі ішті пыстыратын сериал емес и екіншісі сіздің сериал сондай ауқымды болғанына қарамастан мен мысалы үшін ойлағанмын енді ана жерде енді сіздер каким то образом бір махаббатты әйтеуір бір жайын жағын бітеп не қылып қостыңыздар мен ана ойлағанмын бір однолинейный бір болады ғой сюжет хронологический бола ма деп бірақ шынымен де ана характер ашылды флешбектер мықты болды шынымен соңғы технологияларда қолданылатындай мен ойлаймын андай лайықсыз аз көрілім болды деп мен ойлаймын кейбіреулері соған лайықты аз көрілімге бірақ енді сіздің нелеріңіз соған мен жүрегім қатты мен ең бірінші Ескендір мырзаға жаздым мынау болмайды дедім мынау қалай неғып жазсыз ешкім дедім мынандай болады кейбіреулер ну окей достойно білмеймін соған жаздым дегенде жазған жоқсыз ғой хабарластыңыз звондады жетті ма қоңырау шалдыңыз таңғы үште ма сондай жоқ келіспейсіздер ма қазір есесіне мынандай не бар тенденция бар ғой керісінше лайық емес нәрселер көрілімі көп сондықтан ана бізге қазір мынандай болған рейтинг пен қаралым нәтиже емес деген бір ұтылып қалғаннан кейін мойындай салған не емес па кәдімгі мынау счет дұрыс емес екен деген нәрсе кеше ғана болды ғой қазақстан украина ұтылып қалды да ойын мықты болды мысалы счет бірақ 5-3 айтқан болатын 5-3 деген счет ұнамайды бізге давай біз удар по ворот 53 счет тепкенбіз оны соны алайық онда деген сияқты болмаса жаңағы не бар бізде көп қой енді судья онша емес деген сияқты ана лендинг ана тиген ударлар боксерда сондай ма тиген негізі мынандай құлап қалса да мынанша удар соққы жіберген бірақ мынанша сол үшін ана нені алып тастаған жоқсыз ба анау показательді қаралымен каким то образом бір не емес па сіз үшін бұл андай біз сізге жақсы көреміз құрметтейміз бірақ сонда да деймін да сіз негізі қызық болып тұрды маған просто жоқ ол мынандай дилемма болады да мысалға кімнің жаңағы тұрсынжан шапай айтады да нағыз әдебиеттің оқырманы қашаннан не болған дейді да оқырман қашан аз болған дейді да ол оқырман бұрыннан жоқ енді бұны нағыз әдебиет деп тұрған жоқпын бірақ сондай салыстырылып айтады да өзі сол тұрғыдан бұрынғылардың өзі
солай мойындап қойған. Одан кейін екіншіден мында не бар? Сол соны қуалау дұрыс па, дұрыс емес па деген. Мысалы бұл жерде байқасаңыздар, темп баяулау, тақырып ауырлау, оны келген адам жұта қоюы тағы да екі талай нәрсе де. Сондықтан бұны көргендердің сапалы көрермен көреді. Түсінбеген адамдарға не істейміз өкпелеп? Ол түсін, мынандай былтыр Абай жолы деген адам мен жақ қайтадан көру керек қой. Былтыр Абай жолы деген сериал жасадық. Ол кезде де маған қойылған претензия дейміз ба, жаңағындай өкпе, сын. Неге жастарға лайық емес? Неге жылдам емес? Неге жастардың тілінде емес? Неге баяу деген сияқты ше? Неге ана жерде Көкбай деген кейіпкер отыр? Неге оның астына Көкбай деп жазып қоймайсыңдар хатя ба? Неге ол Көкбай екенін білмейді, неге ол мен Шайқарым екен деп қаламыз деген сияқты. Менің жауабым былай болды. Оны Көкбайдың Көкбай екенін демесе, Шайқарымның ол кезде өліп қалғанын білмейтін көрерменге арнап түсіру ол бөлек әңгіме ғой. Бөлек өнім. Влог десеңші. Иә. Ол сатаба ол пример десеңші. Онда ана күткен нәтиже болмайды. Осы қараңшы. Мен ойлаймын, аудиторияға талғам керек біріншіден тұтыну үшін. Дәл мысалы осындай ана кезек ойларда ол бір сүң мен былай қарадым да оның несіне мен мысалы клубқа барып лекция оқысам ол лекцияның қаралымы қанша болуы мүмкін маған ютуб өзі сондай алаң ғой ол ағылшын тілінде айтқанда интертейнменттің көңіл көтерудің алаңы да мысалы жаңағы қалжыңның жеңіл контенттің мысалы сериалдың деген сияқты ана жерде андай келіп мысалы өмірің туралы өміріңе бір есеп беретін тұрғыдан контент келген кезде қашықтап қаласың ғой маған қатты ұнағаны әдейі осы сериалдан кейін көргендерді ұстап алып сұраймын не қандай ой түйдің мынадан кейін қандай сезім болды ары қарайшы мысалышы яғни бір ой болды ма мысалы сізде қандай болды мысалы өткенде мақсат халықтан сөйлестім сол кезде ол айтады жаңағы аз еңбек етіп отырған сияқтымын дейді ана фильмді көргеннен кейінші жаңағы ахмет атамыздың жаңағы түрмеде жатып алып соншама кітап жазып тастағанына қарағанда сондай сезім болды дейді жанкешті иә мен вообще өзім сорлы сезіндім ғой андай бір вообще біртүрлі неғып жүрмін бұл өмірде мен жылдың соңында көрдім ғой жылдың соңында бірінші рет көрген кезде ана сезім болды да жылды қорытындылау өте күшті дүние берді екінші рет көргеннен кейін жылды жоспарлау ғана леп берді да кәдімгі ше екі түрлі әсер берді пока бірінші ударды нокаут әлі өзіме келе алмай жоқ жаман болды маған бар ғой әлі өзіме келе алмай тұрмын қатты мен мынаны айтқым келеді бұл жерде енді өзімнің менің де немі надандығымнан ғой мысалы үшін мен алашорданы мен енді жалпы былай білеміз жалпы атын білеміз жалпы жасаған бір орнын білеміз енді сәл неғып қарасақ енді алашорданың негізі түбегейлі жеңілген бір қарекет қой не жеңіліп қалған қарекет енді иә ол мұхтар әуезовтің кейін шығарған енді ол бөлек әңгіме мен ойлайтынмын бұлар саяси қырсықты жасады саяси қырсықты жасады мысалы үшін әлихан бөкейханов ленин оқыған училищеде оқып ана ленин бітіре алмай кеткен кезде ол бітірген мысалы үшін мен ойлайтынмын да бұлар сондай байланысты бола тұра неге қолданбай өзінің қырсықтығына былайша айтқанда эгосына кетті мен даже былай ойлаған кездерім болған олар өздерінің иә ел ұлт деген бар әңгімесі бірақ олар осы елдің іргетасын қалаушылардың бірі бол үшін де наверное қырсыққан шығар деп ойлайтынмын мен айтпайсың айта алмайсың да қазір енді ол ой уже неактуальный болғаннан кейін мен айта беремін бірақ сіздің сериалды мен түсіндім да олар бүкіл жағдай жасаған и мына мысалы үшін 18-20 жылдары қазақ даласында ғана енді анархия болған ғой енді действительно анархия болған мен оны түсінбейтін едім егер де мынау біздегі бесінші бесі мен оны бесі деші бесі мен алты анау қаңтарда бізде үш күн ол история ол күн үш күн болды сіз астанада болдыңыз ғой ол кезде енді қызылордада болды біз алматыда болдық алматыда енді анау анархия енді страшно анау еще мынандай ғой түк істей алмайсың жоспарлай алмайсың түк істей алмайсың и мен түсіндім да ана жерде екі жыл бойы ол анархия екі жыл болды қазақ даласында и бұлар не істесін басқа деген мен соны түсіндім да и мен шынымен де қазір алашордаға уже мен түсімен жақсы ниеттерін байқадым мен сол маған сол сериал маған қатты көмектесті осыған майндсет шифт болды мысалы маған ұнағаны жаңағы дархан шонбай қуаныш мырзаның інісі көбінесе бұл тема қатты қызықпайтын да енді көрген кезінде сұхбаттарды көреді бірақ үнемі ютубтан айтады да осыдан кейін алашордалықтар қатты зерттей бастады дейді жаңағы яғни ізденуге не істеуге кәдімгі әсер еткен фильм да яғни былай айтқанда сериал сондықтан көп адамдарға мынау ойына шынымен бір инсайт алуға бір жаңа ой түюге қатты мықты әсер еткен сериал деп иә бұл жерде енді сериалдың команданың еңбегі әрине енді жоққа шығаруға болмайды айту керек оған мысалға біздің адрес біздің мекенжайымызға айтып жатқан жыл лебіздері болса оған рахмет бірақ бұл жерде басты фактор сол тұлғаның өзінің өмірі да байтұрсынов өзі сол біз сөйтіп үлгі алуға лайық тұлға біз тек соны былай көрсете алдық бір жіптің бойына тізіп негізінде
жаңағы біз енді көбінесе бір мотивация алған кезде бір қазіргі жарнамаларға тұлғаларға қараймыз ғой, Стив Джобстың өміріне қараймыз мүмкін, жаңағы кім Илон Маск былай істепті деген сияқты қараймыз мүмкін. Бірақ сөйтсек анау барлық идея соларда да тұр екен, табандылық болса да, табандылық, мотивация болса да, өмірлік миссия дегендердің бәрі солардың бойын есінде еңбектерінде тұр, бірақ ол былай жарыққа шықпағанда, былай бұқараға таратылмаған, тек қана сол ғылыми зерттеулердің, тарихи зерттеулердің деңгейінде ғана қалған. Сондықтан мына бір алғашқы қарлығаш болғаннан кейін адамдар былай жатқанда ашта бізде. Бір бұл нәрсе көбейе беру керек. Және сол замандағы тұлғалардың көпшілігінен осындай нәрсені алуға болады. Маған ұнағаны сіздіңше, бұл именно бұл фильмде Ахмет Байтұрсын, бізде мынандай проблема бар негізі. Біз өзіміз ана жалпы өзімізді шартты қабылдағаннан кейін, өзіміз шарт, мысалы үшін мен жақсы ақша тапсам, мен жақсы адаммын, лайк көп болса мен жақсы блогермін деген сияқты, болмаса мен жақсы баға алсам мен жақсы адаммын деген сияқты. Сол бір өзімізді шартты қабылдағаннан кейін өзімізді, бізде өзіміздің тарихи тұлғаларды бір шартты қабылдайтын сияқтымыз да. Маған мынау фильмді ұнаған жері, Ахмет Байтұрсынов ана жерде маған мысалы үшін бір пайғамбар немесе бір әулие деңгейіне көтерілген жоқ та. Иә, өзінің бір минустары болды, анау енді көрініп тұр ғой, жаңағы әйелі андай болып тұрды, енді әнеде сәл кішкене жылырақ жылы лебізді қосса болатын ба еді, енді анау әйел бір құшақтаса екен деген бар ғой, анау әйелінің аты кім еді? Бадрисафа. Енді шын атаңды еді. Анастасия, Анастасия ма еді? Шын аты? Александра. Александра. Ананы бір құшақтаса екен дедім да, анау баяғы сен баяғы қанша еңбектеніп отыр. Енді Қуаныш Бөрен, біз оны талқыладық, сіз тактильный адамсыз ғой, Қуаныш Бөрен сондағы құшақтағанға жақсы. Мүмкін ол атамыз ондай емес шығар мүмкін ол. Жоқ, мен ойлайын дегенім, жоқ, фильм бірақ соған бір адамгершілікті не қылды да, пендешілік болды ғой адамда ше. Қарапайым жаңағы, иә. Ананың жаңағы джемпер кигені деген сияқты, анда бір айтпесе бізде бір робот қылып жібереді да, и мысалы үшін білмеймін, там Ахмет Байтұрсынов темекі шексе және жаман деген сияқты, то есть ол шегу мүмкін, проблема жоқ ол, ол не деші? Пір қылып жібереді. Иә, пір қылды, мен ойлаймын да, бізде не үшін именно бізде енді Назарбаевты қазір уже елдер десакрализация жасап жатыр ғой, мен оны қатты келісемін, бөлек әңгіме, мен ешкім сұраған жоқ, мен айтпай қояйын. Бірақ мынау нәрсе ғой, Америкада именно Американың мықты жері ол тұлғалар жасайды, қаһарман жасай алады ше любой адамды. Стив Джобстың там тірі кезіндегі міндетті не емес қой, міндетті емес қой, қалай айтып белелер бұл міндетті емес қой. Бірақ бізде мен ойлаймын, мынау сіздің жасаған нәрсеңіз бірінші рет, өйткені білесіз ба, қаһарман бізде біздің қазақтағы не қалай деп айтсақ болады, бір ел аға бізден бір осында мысалы үшін қаһарман деген сөзді қатты қолданбайды ғой, біз қаһарман батыр, иә ол, иә ол қорықпайды мысалы үшін, болмаса бір тұлға дейді, ойбай ол тұлға вообще ірі, ол ірі адам, болмаса ел ағасы, ну бір сондай қарасаң сондай эпитеттер беріледі да адамға, монументальды образ, иә сондай бір беріледі, ескерткіш сияқты. А бірақ мысалы үшін америкадағы герой, біз енді америка неге барады ғой, неге даже оны қалай марвелдің мысалдарын береді да, адамның пендешілігі болған кезде ол шынымен нағыз қаһарман болады деген да. Рокки мысалы. Иә, бар. Мен ескерткішінің алдына бар Филадельфияда ше, Роккиің ескерткіші қойған. Сонда сияқты ол фильмнің несінде туындаған бір жай ғана. Бұл жерде уже киноның теориясы туралы мысалға айта кету керек та. Мысалға бізде неге сиквелдер нашар болады? Себебі бірінші бөлімінде ол кез келген супергерой болса да, ол жаңдай Рокки сияқты жаңдай жұлдыздар болса да, спорт нелер болса да, олардың бір кешіңіз, сіз осы жерде қай өнер, Сан-Франциско ма? Сан-Франциско фильм? Өнер академиясы. Өнер академиясының түлегі. Ақшта оқыған. Ақшта оқыған адам ретінде. Тәке білесіз ба? Білесіз ба? Енді Инстаграмда оқыған шығарсыз, иә? Оны шлеон дейміз ғой. Сондықтан бұл кісі фильм теориясынан сізге тыңдағымыз келді. Жоқ, ана айтып отқан себебім, ол сол біліміміздің бір мүмкін несі шығар деймін да, сол алған біліміміздің бір пайдасы шығар. Оны бір анандай интуитивті деңгейде қосқан жоқпыз, иә, солай болу керек екенін білдік. Өйткені мысалға кейіпкерде мындай 3P деген қағида бар да, оның жаңағыдай personal life, private life, сосын professional life. Бізде көбінесе professional life көрсетіледі, ол кәсіби жағы көрсетіледі, бірақ оның personal көрсетілуі мүмкін, оның ортасы private life та, мысалы адам әлсіздігі болуы мүмкін, жеке өмірі, адамның жеке қайғысы болуы мүмкін, адам сонысымен негізі тұлғаланады да, сонысымен бізге жақындайды. Ана Бонг Джун Ходен алып тұрды ғой, Оскарды алып тұрған кезде оның қарсыласы кім? Мартин Скорсезе. Өзі енді ана Мартин Скорсезені жас кезінен көріп өстім деп айтады да, мен маған бір шығармашылығыма үлкен бір не болған сөз дейді да, the most creative is the most personal дейді да. Бұны айтқан Скорсезе деп ана құрметтеп анашал жай болып отыр да, қазақтарға переводтап қойсаңыз жаңағы сөзді. Иә, бұл ең жаңағыдай күшті шығармашылық, ол ең адамға жақыны дейді да,
жеке адамга жакын болгон нерсе эң күчтүү чыгармачылык сол. Өткөн мага да катты таасир этти да. Күнү жансыз жакшы байкагансыздар да. Бизде мындай кеңешчилер менен болсо да бир спор болду. Ахмет Байтурсуновго пол жугузамбы деген. Катты өттү мага ал. Сосын неге жугузмайбыз? Ол ахан кой деген не болду? Биз баарыбир бир жаңа замандын эсибиз биз. Ана аныктамасын айтыңызчы, эсинде аказ. Ау, Ахмет Байтурсунов тууралуу сипаттама бар го? Я, ону да айтам аказ. Сол кезде мисалы, турдук да эн сол пикирде. Өткөндө бул пикирде турмасак, жаңагындай нерселер өтпөйт. Ашылмайт эле жаңагы жагы, э. Ону биз келесине алсатып алабыз ол тулганы. Сосын ол ахаңдар кой олор, ол истесе жарасады. А биз энди осындай элсиз тулганбыз. Карапайым. Не, биз карапайым адамбыз. Бизге энди ол ондай курбандыкка баруу биздики эмес. Ол солардыкы, пайгамбар секилди ири тулгалардыкы деген. Ал аны бизге жакындаштырып турган нерсе, анын отбасындагы өмүрү, анын уюктайтыны, анын тамак ишетини, анын карын ашатыны, анын махабат болотуна, анын бирөө жакшы көрөтүнү, бирөө жек көрөтүнү, анын кыскатыны. Сонтан ана фильмдин теориясында мисалы сондай кейипкер талдаган кезде ал неден коркады? Анын алсыздыгы неде? Анын травмасы бар ма деген нерсе талданат да? Мына кадимгидей прогресс болуп отур го бияқта бар го? Маркетингдин бүкүл инструменттери кетип отур. Жок, ана мага ошо унаган жаңа пол жооп аткан кезде шакирти кеп жаңа айтады го десеңчи, энди сизге жаңадай бул энди сизге эн жумасаңыз кайтер энди деген зыяты мисалы. Соган акцент берилет да, адем. Мисалы бул ошо жерден жаңа тарыхый факт мен нени келтире кетейин. Мисалы бул негизи бар дерек. Кудай берген Жубанов бул 34-нчү жылы Архангельске айдалып келет Ахмет Байтурсунов. Архангельске келген кезде аны эч ким жумуска алмайт. Ол Морозов деген бир неде дарыгердин эсинде сондай пунктунда жумуш істейт. Тилмаш болот. Тилмаш болот, толтурат барлык бакыр жумуш істейт. Талон ананга талон алат. Сол кезде бир эстеликтерди келтирет. Ана бурунгу китептерин кол эсин каламаксын аламай бир жерде жүргөнүн көрдүм Ахмет Байтурсунов дегенче. Таныстардын баары кашат одан мисалы, Али сен аулак деген сыякта. Сол кезде Кудай берген Жубанов буну ким айтады? Буну Данабеке Байкадамова деген бизде ана Бакчан Байкадамов деген композитор бар, сонун апкеси болгон Данабеке Байкадамова. Бул кийин Аөзовтун неси болот, писери болот, секретаршасы болот. Сол Данабекеге китеп берип жүрөт. Нана Ахмет Байтурсунов алып барып бер дейт. Туу, кадимде. Бул китепти алып барып бердим дейт кимге? Сол үйүнө кирип барсам, ахан пол жүрөт экен дейт үйдө. Сосын кысылып калды дейт ана киши. Ыңгайсызданып калды. Сосын ана апаң Байдерсафан айтып атат. Наукас, ол киши эмне айта алмайт. Өстүп энди арасында сонун кыр коң жуусам, тамагын истесем деп өзү акталды дейт да ахан. Ыңгайсызданып дейт катты. Сосын жана китепти берип эдим. Тыкыр этип сырттан бир не эстилди. Сосын элеңдеп калды да. Сөйтти да бир ана көршүсүнүн бүйтип байкап жүргөнүн көрүндү дейт да. Сосын кирип кетти ар жака дейт. Ар жака кирип кетти да, сосын кайтадан чыкты да. Мен казыр мындай иштерди ала албайт экен деп китепти берди дейт. Эми биз ойлойбуз, ал китептин ичинде мүмкүн кат болду ма, мүмкүн акча болду ма. Бир нерсе ачып көрмөгөн э? Жок, жок. Китеп берди дейт, ораолук китеп берди дейт. Акеп берди, ана китепти ахан кайтмам өзүм кайтарып берди дейт, мен кетип калдым дейт. Ошол жерден энди биз буну дал булай тургуда киргизе алмадык, бирок пол жууганы, анын кисинин ыңгайсызданып калганы бар го. Сону биз мына формада эңгиздик. Адамдардын ана кашатындыгы, ана А деген әріп менде қашып. Я, А деген әріп мен қашып қашат деген сияқты. Ерен жуып отырған кезде да. А де Ахмет десе, А деген әріп несе қашады қазір менен дейді де бәрі. Қорықпай қала келіп отырсың деп. Жоқ, мысалы қараңызшы, осы бізде мысалы негізі бұл кәсіпкерлердің де, мысалы қазір осы периодтан өтіп жатырмын өзімші. Мынандай период қандай? Андай эмоцияңды билдирүү, таңаганды билдирүү деген сыяктуучу. Булай энди мага айткан бир не бир түрүшү, бирок анда ишинеге өмүрдө кеп жетиштер болот. Мен мекенге көрсөтөрмүн, э, мына Эскендерназар көрсөтөм, мына Таймазар көрсөтөм. Бирок ишин менде өмүрдө таң калып жатканды не кылмайсың да? А бир мысалы элементар жанагы башка бир блогер, Петушкин бар, башка бирөөдү бар, көрсөң, а кубанып атканда сен өзү жакын сезинесиң, ана уже кубанасың сенчи. А биз өзүбүз эмоциябызды билдире албайбыз. А мысалы үчүн Меркелди, Меркел кылып казак халкка жакын кылат нерсе анын кичинекей бир квартирада туруп өзү продукто тургандыгы мысалы үчүн. Сол мен башка кандай карапайымдылыгы. А биз мейлинче сол бир алсыздыгыбыздан качып отурсабыз да. Жок, Конаев атаны да жакындаштыратын сол карапайымдылыгы го. Бирок мен назарды койсо кетейинчи, ана кейипкерди карапайым кыла тура андай сиздердин тараптан курмет бар экендиги унат да маган. Мисалы Ахмет Байтурсунов өлтүрмөйт, аны атканын көрсөтпөйт, кан жасап сабаганын көрсөтпөйт, ондай эчтеңке жок да. Бирок анын баарын көрдү го, бирок сен кинодон түшүнүп отурасың да, ал кишилер сонун баарын көргөндө. Бирок бул кишилер ана тулгага деген курмети де бар да. Карапайымды кыла тура
Анда пир кылып жибермей, бирок құрметті ана сонысын атты үйлестіре алғандығы ше, мысалы, өлгенін көрсетпейді, атылғанын көрсетпейді. Иә, бұл жерде бір нәзік несін ұстай алу керек деп есептеймін. Өйткені солай болу керек екен деп оның. Мысалы, біз былтыр Әуезов туралы фильмді түсірдік. Абай жолы. Сіз істегеніңіз, Құдайым ау, кім туралы сөздіңіз? Абай жолы сөз. Екі сериал. Сол Абай жолы ғой, сол Әуезовтің Абай жолы романын жазу барысы туралы. Флешбектер мен қатысты, көрмедім, көремін. Ол Әуезовтің линиясы жүріп отырады, жазып отқан, сосын сол арқылы Абайға. Сіз логиканы түсініп алдыңыз ба? Қазір не болды? Флешбек беріп тұрасыз, мен сіз пока режиссерлық неңізді байқап тұрмын ба? Болған ғой. Жоқ, өзгерту керек болса. Адамдар көріп қоймадыңыз. Молан сияқты көрдіңіз ба? Ондай соң көріп тұрмын. Аха, өз-өзін қайталай бастасаң болмайды. Жайта берген. Сол кезде мысалға, жаңдай, енді ол Әуезовтің мен көрген Әуезов деген жаңа Данабике байқатқан кітабы бар. Соны оқыған кезде оның көп кемшіліктерін айтқанда, пендешіліктерін. Бірақ оны көрсетуге тағы болмайды. Өйткені ол неге? Ол қалай десе болады? Фильмге эмоцияға керек жерден алу керек та. Оны ашуға, тұлғасын ашуға керек жерден алу. Ал тұлғасына қиянат болатын жері болса, оны жасыру керек. Өйткені біз енді адам айыбын ашпаймыз ғой. Мысалы, сол жерде біз жаңағы үйдегі жеңгеймен ұрсат сахнасын алдық та, мысалы, ана нені рубашкасын лақтырып жібереді жаңағындай. Үйімен бір ол кісі бала сияқты болды дейді та. Бұл мәсіне нәрсеге ашуланады, қайтадан күле салады. Сол мінезін көрсеттік та, мысалға. Сол кезде бізге ұрпақтары сіз не біздің әжемізді жаңағындай қылып көрсетіпсіңдер. Кімге Әуезовке қарсы сөйлейтін. Енді ол кез келген әйел қарсы сөйлейді, ол Әуезов болмақ түгел басқа болсаң да қарсы сөйлейді. Әйел ғой. Әйел қарамайды дейсің. Оның олардың ұрсатуы қайтып татуласу. Пайғамбар пайғамбар деген жерге олар енді есің мұқ пайғамбар болған ол не қып көп қой? Неге ол таңдау жерде мысалға айтам, майкамен жүргізейші Әуезовті деді. Ой, мықты деген. Мен деймін ғой. Сөйтеміз де жаңағы тісілім барысында қызық нәрселер ғой. Ол былай неде болмаған қонақ үйде ана жерде қатты бір моменті бар да ана Қазақстаннан хабар келеді. Сондай моментінде Қазақстанмен сөйлеседі түн ішінде. Ғабит Мүсіреппен сөйлесетін сахнасы бар да. Сол жерде аяқ астына сондай ой келді. Неге майкамен жүрмейді ол? Иә деген. Сөйтсек майкы жоқ. Майкы жоқ. Ана кісінің актердің өзінде де майкы жоқ. Сосын командадан сұраймын, кімде майкі бар? Бәрін біреуді қара майкі. Біреуінде жоқ, адам майкі киме ме қазір? Мен сосын үшін майкі келдім бүгін. Сөйтсек бір жігіттің... Ақтысы. Ақ майкісі бар екен. Ол бірақ несі, размері кішкентай екен. Ана созып кигізіп қойдық. Сөйтіп неттік. Түсірдік та? Иә, түсірдік, майкімен түсірдік. Бірақ енді ешкім былай неге майкімен, Әуезов неге майкімен жүр деп ешкім айтқан жоқ. Есесіне ол бір бейсаналы түрде ол ана сахнаға сенеді адам. Конечно, конечно, ол контекст. Мынандай немен, галстукпен отпайды. Ол көйлекпен енді бүкіл жерде көйлекпен жүрер жарайды. Бізде түнде дейсің ғой. Жаңағы анформал жаңағыдай бейресми жердің бәрінде сол ғой енді. Ялар ары кеткен кезде біз алдын ашып не кигізіп қоямыз. Немесе, мысалға, осы фильм ұлт ұстазын бастайтын кезде, мынандай менде ой болды да, біз алаш зиялыларын көрсетсек, тек қана костюм шалбармен көрсетеміз. Олар бір қырға барса да костюм шалбармен жүреді, мынандай галстукпен жүреді, бабочкамен жүреді, мынандай тростик. Суреттен көрген образымен. Сосын анау неге барған кезде қазақша кигідір. Тақия кигіздік бастарына, Әлиханның басына тақия. Көрдің ба, не болды, мықты болды. Не. Қараңызшы, осы жерде мысалы қараңыз. Негізі алаш ордалықтарды, біз енді алаш орда деп, негізі анда обобщение жасады қой көріп деп ойлаймын. Бұл тұлғалар ғой, әрқайсысы мысалы үшін Мағжаны бар, Сәкен Сейфуллин басқаша бар. Бірақ бұл кісілердің бәрін жалпы не қылатын бір нәрсе, енді бір нәрсе емес, көп нәрсе бар, бірақ біреуі мысалы жаңағы бұл енді көбісі байдың баласы болды. Енді оқыған адамдар ғой, енді қымбат болды. И көбісі айтылатын нәрсе бұл кісілердің стилі. Кино стиль айтылады да, мысалы үшін Сәкен Сейфуллинді айтады, жаңағы бойы Нәжім білмеймін, рас өтірін білмеймін мен оны қатты не жоқ. Иә, енді сіз не үшін галстук киіп келдіңіз е, мына мырза? Ой, өзі алып келді. Әңгіме деңгейге жаңа сияқты болып отырғанда, Ахмет Байтұрсынның пол жуып жүрген кезде шәкірт айтады ғой, сізге бұл жууға жумай ақ қойсаңыз, сол сияқты ана айтсын деп жатсыз ғой. Жоқ, ана енді деңгейге ұнап отыр ғой, ұнап жоқ па? Мықты. Өте күшті. Әдемі бар. Андай бір. Қай жылда өнеріңізді бастадыңыз деген сұрақ жоқ. Қараңыз, мынаны ой. Режиссерлік негізден байқап отырмын десеңізші. Иә. Енді қараңыз, бізде мысалы үшін мен былай ойлаймын да, мысалы үшін мен Қоянбаев Нұрланмен қатты доспын. Енді ол жігітті айта беруге болған жоқ, бірнеше рет айтты ғой. Ол кісінің енді нарықтағы беделі, нарықтағы беделі, жаңағы кастасы, енді ол сөзсіз, ол үшін таласпайтын шығар. Бірақ ол кісіге қарама-қарсы бір альтернатива ретінде Ермек Тұрсынов бар, может сізді что-то байқап тұрмын, сондай бір нелер андай бір болады ғой, бір высокий өнер, үлкен өнерші, өнер үлкен өнер жақтап айтады жаңағы арзан кино жақсы кино деген талдау болады ғой, олай айтылады. Иә, енді мен мысалы үшін жаңағы Қоянбаевтың әсері импакт нарыққа бар,
Я мысалы қазақша сөйлеуге мысалы үшін итермелеп жатыр, оны қой деп айта алмайсың, бар рас. А енді осы осы іргелі фильмдерді түсіретін адамдарды мысалы үшін Гай Ричи. Мхм. Сіздер енді сіз үшін қандай қандай режиссер? Гай Ричи жақсы режиссер. Не, поп, или фундаментальный ма қандай? Ну, Тарантиноның деңгейіне жетпеген, бірақ көп неден ортадан жоғары. Я мен де сол ойлаймын. Бірақ мысалы үшін бірақ кімдердің осында адамдардың ана самовыражаться ету дейді ғой бізде шаңдарды. Мысалы үшін жаңағы элементарный джентльмен деген фильмде. Сен я повествование историясы бар, бірақ аналардың киімі бәрі байқаған шығар. Аналардың киімі қалай несі әдемі болған. И сен бір ойлайсың да, так осылай киінуге бола ма деп. Мен мысалы үшін қазақ қоғамында білесіз, қазақ қоғамында негізі общий дресс-код жоқ екен білесіз ғой негізі ше. Бізде норма жоқ қой. Бәрі костюмшылар біледі. Болды. Бір стиль мысалы үшін итальянский стиль бар, қазақтардың стилі бар, жаңағы итальян француздардың стилі бар, английский стиль бар, жаңағы корейский стиль бар. А енді бізде түсінемін, ол жоқ болса бізде, основамызда жоқ болса, түсінемін мен оны. Бірақ Алашорда, мен енді Қазақ хандығын санамаймын, өйткені басқа формат, басқа өмір, енді отырықшы болған жоқ қой. Бірақ бізде кім бар ғой, Алашордасы бар ғой. Бізде негіз бар, стиль, киім стиль бойынша шы. Бұл қазақ стилінің негізі қалыптастыру ғой шы. Мен ойлымда осы жағынан бір келесі жолы бір осыны киім, костюм не болды, сол жағында бір қарастыру керек сияқты. Өйткені түсінемін, сіздер сияқты интеллектуалдар, біз сияқты қарапайым адамдарға, ол үлкен елдің бәрі жаңағы Ахмет қандай екен, мен өзім сорлы сезінемін деген басқа нәрсе. Бірақ басқа бір деңгейлерде білмеймін, олар әдемі киінген екен, ол мен неғып өстіп жүрмеймін деген қарапайым бір қабаттар, қарапайым да бір осындай. Бірақ дәл Ахмет ұлтұстас телехикаясы дәл костюм жағынан жоғары баға алды ғой мамандардың қатарынан. Жақсы баға алды иә, енді ну енді ол күтілген, сіз айтып тұрғандай деңгейде емес шығар, өйткені бізде ақырын ақырын жақындап келе жатыр ғой, ақырын ақырын жүріп кетті. Мысалы мынадан жақсы деген сияқты ғой. Жасын Қуаныш мырза айтып отқан дүниесін жүзеге асыру үшін бірінші кезекте оған деген жаңағы Netflix-пен де салыстырып отқан сияқты, бюджетке келіп тіреледі ғой бәрібір. Жоқ, қараңызшы, мысалы үшін жаңағы недегі джентльмендегі киім ол қанша тұрады ол киім ше? Оған қарасаңыз Гай Ричи да, ол қанша бюджет бар, қанша уақыт бар, ол өзі би, өзі қожа ғой. Мына жерде дедлайндар қысып тұр, бюджетің ол. Сіз осыған келесіз, сіз неңізді оқыдыңыз сұхбатыңызды? Қалай? Мощно, мощно. Сұхбатыңызды оқыдым, сұхбатыңызда бір енді ренжіген емес, сізде қынжылған нәрсеңіз, енді ол біраз шашыр. Бұл енді түсінген бойынша ескі бюджет. Ескі смета, индексация болмаған түсінген бойынша, иә? 15-ші жыл, 18-ші жылдың қай жылғы бюджет дедіңіз? Осы телеарналарға бір тариф бар екен, ол 2003 жыл ма, сонда қабылданған, 20 жыл болған. Содан асуға алмайды деген сияқты бір нелер бар. Лимиттер бар. Сіздер, бірақ мен мына сериалда қанша екенін білмеймін енді. Былай әдетте айтылады ғой, 2-3 миллион, 4-5 миллион дейді ғой, бір серияға білмеймін қанша екенін, оны біз білмейміз. Дутықсап баға сұрамай қояйын. Бірақ жақындадың ба? Жақындадың ба сумаға? Айтылады ғой, айтылмай ма? Айтылу болмай ма? Жоқ, бізде ол Қазақстан телеарнасының өз ортамызда. Ортамыз, окей. Айтылмайтын шығар. Бірақ мен мынаны көрген бойынша білмеймін, аз шығар. Иә. Бірақ ана жерде енді действительно жемегеніңіз көрініп тұр. Жоқ, жемегеніңіз бұл кісілер сонда минус көрген. Сол ғой айтты ғой. Сол желінгендеріңіз көрініп тұр. Айта аласыздар ғой, қанша минус екендігін айтуға бола ма? Болады. Қанша минус болды? 20 миллион. 20 миллион минус. Ойлаңызшы. Сіз не еткенсіз? Жанға шығып жүрсіз ғой сол. Мен бір жаңа Ахмет ұлтұстасын түсіріп жатсаң ана жерде. Автомат түрде сол райға ие. Ана оңбаған оңбаған қойшы 500 қой бермей қойған дұрыс болмапты сізге. Білесіз бе оны? 500 теңге сұраған бір қой үшін. Білмейсіз. Қойшы бар, жылқышы бар көп ол жақта. Жоқ, ол жерде. Ана қой бермей қой ғой, әке, қойын түсірем деген 500 теңге сұраған ғой арендаға. Жоқ, ана қазіргі проблемалармен әдемі үйлеседі ғой, десеңші. Сол сахнаны айтып беріңізші, ана түсірілу керек. Енді негізі ана киноның түсірілу барысында шығынның бөлдерін Айсәуле ханым продюсер мықтырақ айтады, бір жанашырлық майдады да сондай. Бұл кісі қайтты ол жағынан үндемейші, үндемей қояды. Иә, мысалға бізде сценарий бойынша біраз адам шақыру керек сияқты ғой. Ақбозатпен атылды ең соңғы сахна. Ақбозатпен келіп тұру керек. Сосын жаңағыларға қосылу керек. Ана жерде біраз адамдар оған дейін атылған адамдар тұру керек. Сол қосылу керек. Сосын барып артынан көп аттар қосылып атылып жатқан адамдар. Сценарийде 100 ат дедіңіздер ма? Иә, сценарийде 100 ат дегенбіз. Сосын енді ол дайындық барысында шамамызға қарап былай-былай деп 30-ға түсіргенбіз. Бесеуге түсті ғой мен сонда иә? Кино алты ат келді. Себебі? Алты ат келді. Себебі, иә, мынау, одан кейін адамдардың несі кішкене жауапкершілік. Ахмет танымауы ғой. Жауапкершілік мәселесі. Жарайды, 30-ға деді, оған да дайын болдық. Таңғы сағат 4-те түсірілім болу керек болған. Сол кезде 4-те емес, біз кешірек барамыз, атымыз дайын емес деген сияқты нәрселер бар. Сосын енді оған себеп болып тұрған нәрсе, біз енді түсіріп тұрмыз ғой, кішкене бағаны түсіріп тұрмыз. А бірақ адамдар ойлайды, кинода ақша көп деп ойлайды. Сұрағанымызды беру керек деп ойлайды. Біз сол неге мен құрбандыққа? Мен олар біржан түсінемін. Олар жаңағы Ахмет
немесе не деп ол шашылуға барған міндетті емес. Мүмкін ол түсінбей атқан шығар деп ойлаймын да. Қатты ренжіде алмаймын да. Ренжіде алмаймын. Жоқ, бірақ біздің үшін шынымен бір қараңызшы, Қазақстан арнасы, басқа арналар шынымен бір қанша бюджет алады? Шынымен бір айту керек шығар, қарап отқандар бар ғой. Анау бар, қан болмайтын фильмдерге ақша бөлініп отқан жоқ, бөлініп отыр. Я бір мынандай ана болатын серияға десе ақша бөлсе. Енді бұл жерде енді Қазақстан телеарнасына былай өкпе жоқ. Олар қолдарынан келгенше, қолдарынан келгенше жасады. Бұл енді біздегі кішкене сериалға өндірсе деген көзқарас. Киноның бюджеті үлкен. Киноның бюджеті басқаша. Кино дегенде фильмнің. Бізде жалпы мынандай ғой. Салыстыру үшін айтайыншы, мысалға бізде осы соңғы кезде үлкен бюджет деп аталған нәрсенің біреуі ол Томирис фильмі. Иә. Томирис фильмінің бюджеті мысалға Паразит фильмінің жартысына да жетпейді. А Паразитте түсірілген локацияны қараңыз. Екі үй, ортасында қала. Томиристе қаншама адам, қаншама ат, қаншама не анау жеген бе деген сонда ақша. Бюджет ел актерлерінің бағасы ма? Ол жақта енді мамандар қымбат, көбінесе үлкен нелер алады. Оларда дайындық мәселесіне кетеді. Білмеймін енді. Мен ауыр Паразит ойладым да, тағы ана квартира, ана жер тұрады, ана тұрады. Санағым негізі арзан болу керек, қанша бюджет. Ана үйді салған ғой соған арнап. Кадрға ыңғайлық, тұруға ыңғайсыз дейді ана үй. Бірақ сол киноның кадрдан ыңғайлап салынған, тұтақ бірнеше рет қайта салған үй де оны. Мына жерде не болды? Кадрға ыңғайлап салынған. Жоқ, мен ол негізі әлемдік деңгейде ол нормал төмен бюджетті фильм. Ол үй андай сияқты. 30 миллион еді ғой. Ол үй Астана сияқты қой. 30 миллион еді ғой. Түсіргенге ыңғайлы, тұрғанға ыңғайсыз. Жоқ, 30 миллион долларға Паразит қателеспеймін бюджеті. Сонан неге шығара салып, мен ұмытып қалдым. Ол әйтеуір мен аз екенін білемін. Екі есе де аз. Көрген ба? Санағанда ақтап тұрған. Кадымда тауып тұрған. Оны сақта. Паразит. Ал енді біз жаңа Томирисіміз. Бұл ең үлкен деп отқан Томирисіміз сол. Сол сияқты бізде жаңдай толық метражды фильмдерге біз салыстырмалы түрде көп бөлінеді деп айтамыз да. Бірақ сериалдар олардан 15, 20, 30 есе аз. 11 миллион доллар бөлінді. Мәселе 11-де 11 бар. Паразитке. Иә. Томирис 5 миллион болу керек. Не, сбор 254 миллион доллар. Не еткен ақша? Ақтаған айтып отырмын, ақтаған. Жоқ, ол ақтайды, иә, ол ақтаған. Қараңызшы, осы сұраққа келгім келеді, қараңыз. Хорошо. Мысалы үшін бізде... Бұл біз көп деп отырғанымыз, иә? Ал ең көп деп отырған Томирисіміз. Бірақ түсінішін айтайын, бізде мысалға екі түрлі қаржыландыру жолы бар. Ол мына мемлекеттік мәдениет министрлігі арқылы, кинофонд арқылы, кезінде Қазақфильм арқылы бұл көркем фильмдер қаржыландырылады. Ал мына сериалдар бұл каналдар арқылы ақпарат министрлігімен қаржыландырылады. Бұл сериалдардың орташа несі мына толық метражды фильмдерден 15, 20, 30 есеге дейін аз. Бірақ ұзақтығын есептеңіз басқаша. Сонда бұл сериалдарға бір бағдарлама деңгейінде қарастырылады. Қарапайым. Бұл бағдарлама, бұл телевизиялық дүние деген сияқты. Енді бұл айналып келген кезде неге байланысты? Көзқарасқа байланысты. Осыған көзқарас демекші, қараңыз. Мысалы үшін бізде классикалық мысалдар бар. Бұл Болливуд, Таиланд, тоже Корея. Бұлардың бәрі мысалы үшін бюджеттері бір салыстырмалы тұр әлем дегенде вообще мизер. Иә, біздің айтып жүргендей. Бірақ бұлар сол бюджетке қарамастан каким-то образом бір фильм әлемге шығып жатыр, дұрыс па? Мысалы үшін біз кешене көрдім, енді 532 ма? 532 сериал. Қанша 8 миллион бұрын бұнда анда жаңағы боғауыз нелері болатын. Анақтан боғауыз бар енді, бірақ андай бұлар 1-2 миллион болса, ауыр 8 миллион просмотр алады. И бұл халықаралық нарыққа кетіп жатыр. Шығып жатыр. Мен ойлаймын, Әлішердің ең жақсы өнімдерінің бірі ол фильмдерден. Әлішердің сериал түсіре берген дұрыс қой, негізі бар ғой, қатты болады, специализация сияқты. Бірақ мысалы үшін қарап отырсаң, аз бюджетпен көрініп тұр енді, неге емес екен, бірақ жақсы өнім шығаруға болады да. Осының себебі бізде сценарийден проблема екенімізді, идеядан проблема екенімізді ойлауға бола ма? Өйткені бюджет жіберуге мен керек жоқ қой. Бәрі әкем айтқан, балам ақшамен любой ақымақ істей алады деп, еврейлер сияқты болу керек дейді, ақшасыз істеу керек деп айтқан. Енді мен айтып жүрген бір нәрсе бар, ол біздегі жетіспей жатқан нәрсе ақша және уақыт. Бұл енді екеуі кейде бір нәрсе, кейде ақшаға байланысты уақыт аз болуы мүмкін. Бірақ, ол сөздің жаны бар. Тарантино кезінде білесіз ғой, сол бюджетті маған берсе мен сондай істей аламын ба деген сұрақ, ол басқа мәселе. Мен істей алмауым мүмкін. Бұл жерде атмосфера сияқты болып кетуі мүмкін кейбір кездерде. Біз мына жерде жаңа айтқанымыз, кейде ойыңды жүзеге асыруға ақша кедергі болады. Бірақ ол ой бар ма сенде, жоқ па? Бұл бөлек мәселе. Бұл бөлек мәселе. Мысалға бізде неге жақсы сценарий жоқ?
жақсы сценарий жоқ болмауы мүмкін. Вот. Сценарий мектептің жағы дамымай қалуы. Келсем. Мысалы, біз сценаристі таныстырма мысалы, бізде көбінесе режиссер деген, актер деген мүмкін, бірақ біз мынандай сценарист бар деген нәрсе бізде жоқ. Я егер қазақ тілін алатын болсаңыз. Жоқ, сізді білеміз. Қазақ тілінен, иә. Мен Тимур Жақсылықты ғана білемін. Иә, Тимур Жақсылықты ғана білемін. Сценарийді білдім. Сценарийге бөлінетін көңіл бірінші. Екінші сценарийге бөлінетін уақыт мәселесі. Мысалы, фильмдерді қарасаңыздар, анилерді қарасаңыздар, 2 жылдап жазылған, 100 бөлім байдраф жасалған деген сияқты мысалдарды шетел көп оқимыз да, бізде бір проблема мысалға, ақпанда түсірілім, ал соғанда сценарий керек дейді. Ол, хотя сен жазылып бітіп, пісіп, қаншама өткеннен кейін барып қана оның несі түсірілім қойылу керек қой, оған дайындықтан қанша уақыт кетеді деген сияқты. Сол анау түсірілімге дейінгі уақыттың дұрыс игерілмеуі себебінен бізде өнімдер нашар болып шығады. Мен былай ойлаймын да, вообще негізі менеджментте андай бар да, бір стратегия құрасың, и ключевой КФУ деген бар, ключевой фактор успеха дейді. Ключевой фактор успеха. Фильмнің бәрі айтады, ол жаңа эффект айтады ғой, story is king. Оқиға бұл story gold дейді. Иә. Қалғандарының бәрі эмоция жаңағы несі, эффект бір нәрсе, анау мынау оборудо, ол соның құлдары дейді ше. История мықты болса. Мен ойлаймын, жаңа фильмде бұл енді паятын дело, бұл не? Бұл сценарий. Америкада менде бір кітап оқыдым, қалай кітап еді? Білмеймін. Жылына бір 20 мың, 30 мың сценарий жазылады екен да. Мхм. Мен недегі идея сан, сапа санның баласы деген. Мендегі бүгінде үстеріп отыр. То есть ол сан болмай, ол сапаға жұмыс істеу өте қиын да, негізі. Сондықтан мен ойлаймын да, бізде қазір ақыр фильм қараңызшы. Түсінем основа болмаса. Қазір қазақтар шығып жатыр, талант, мысалы үшін жаңа Сабыровтар бар, басқа бар, біз енді түсіндік қой, ақыры жарайды енді не айтады, жаңағы газ өңдеу немесе мұнай өңдеу заводын соқылмасақ та біз не түсіре алатынымызды көрдік, окей, түсіндік, жақсы екен. Креативный кластер бар екен бізде. Осымен ойлаймын да, негізі хотя бы бір 2-3 миллион, может 5-6 миллион доллар пока фильмге бөлмей, осы сценарий мектебіне бөлсе, білмеймін, 100 адам, 200 адам шығады, Бразилия жіберді қой, пайдасы болмай қалды соның. Бразилия жіберді, футболистерді шығарды ғой. Осы сценарийный бір институт, бір мектеп шығатын болса, бұл қайтадан келіп жаңағы білімге кептіріледі ғой. Ондай емес сияқты менше. Геройлар керек сияқты, қаншама сіз сияқты. Режиссерлердің ортасында ше, сол геройлар жетіспей жатқан сияқты қазір. Бір жақсы да жақсы жұлдыздар болсын, мысалы Қоянбаевты алсаңыз, сәл геройлау ғой, өзі көріне алады, сахнаға шыға алады, личный бренді бар деген сияқты. Мысалы, ел ретінде талап ерте қойып жатқан жақсысыздар. Біртіндеп ерте ме кеш па сол сіздер айтқан зат болатын зат қой. Инфобизнесте сондай болды ғой. Мысалы Қуаныш мырзалар мойындау керек, Шонбай онлайн болмаса бізде инфобизнес сондай дамымайтын еді. Не, ана бұл кісілерге де сондай нәрсе керек па деп отырмын. Ойымда сценарий мектебі жоқ, бұл анадан келіп тіріледі. Элементарно қарапайым білім ол любой кез келген нәрсенің басы ғой негізі. Бізде осы бір білімді бүйтіп сырт тесе салады да, мысалы үшін білімді ше. Вот білімсіз давай мен көрейін дейді. Окей, білім жоқ, оны мойындамайды. Бірақ осы ақшамен жаққысы келеді да. Бұл классикалық қателік қой бізде, фундаменталды шешім жасамай, адам өзі жеке тұлғада білімі жетпесе, соны қандай продюсерлерді көрдік, ақшамен жаққысы келеді. Болмаса адамдар болуы мүмкін, білімнен, тұлғалық дамымаған, білімнен басталады ғой, дамымаған, бірақ соны қымбат брендтермен, киіммен өзін жаққысы келеді, әшекейлегісі келеді. Осы фундаменталды подход, мен ойлаймын, бізде проблема бар, мүденеш. Ал енді мына жерде ойлаймын, қазақтың осы именно сценарий мектебі шықса, ол қазақ сценарий мектебі деген ол қиын нәрсе емес қой, бізде бұл стилистика болады. Жоқ, оны кім істейді деген мәселе ғой. Олар кім оқытады? Оларға кім оқытады? Мысалға бізде бар ғой, бізде Жүргенов академиясында драматургия факультеті бар. Өнер жағы недегі Шабыт университетінде бар. Яғни солардың сапасы арту керек. Және ол қазір сапасы деген кезде білім көзқарас өзгеру керек сияқты. Сценарийға деген көзқарас өзгеру керек. Бізге сценарийға деген көзқарас өзгермей, ол сапа күте алмаймыз. Біз сценарий король деген жоқ та бізде ше идея. Иә. Сценарий король деген кезде болған кезде оның соған қарап күш бөледі. Мен ойлаймын, ол әр салада өзінің проблемалары бар ғой. Мысалы біздің салада инфобизнесте де мысалы методика мамандар жетіспейді мысалы да. Методистер біліп тұрмыз. Методист жақсы курстың былай айтқан кезде жақсы несі да, үлкен себепшісі. Бизнеста сату жетіспейді. Иә. Жетпейді жатыр. Уақыт деп отқаным сол ғой. Уақыт қысқан кезде айтар бітірші деген нәрсе болады. Сценарийді бітірші, тез бастайық. Сөмкін бітірші, тез монтаждайық. Маған ұнатқаныш, Мұрат мырза, өткенде сіз өзіңіз айтқанда тікелей эфирде. Мысалы енді Ахмет Байтұрсынұлының заманында да көп зат болған жоқ қой. Бірақ ол білмеймін, ондай да ақындар, жазушылар бар ғой, анау жоқ, мынау жоқ деп жоқтау айтатын ше. А бұл сөйткен жоқ қой, жаңағы сіз айтқандай мен не істей аламын деп істеп кетті да сол жерде. И талпыныс көп бола берді, ішінде атып кетті да талпыныстардың ішінде. И мен жерде ойлаймын, жаңағы бізде сериалдың бюджеті аз, бізде уақытын қысып тастайды деген жоқ, алдыңыздар түсіріңіздер ғой.
Мен туура ойлайм, там сценарийге катышты болсун, мисалы, силер там инфобизнеске катышты болган сыякта, алып мен не истей алам деп истей берүү аны отумдурак сыякта да. Сол багана убакытты тездетүү амалы ретинде. Бизде да жеке-жеке болуп чыгып жатыр, жалпы индустрия ретинде намай жатканыбыздын себеби ретинде айтып отур го. Жок, бул бизге бул талап эрте коюлуп жатыр деп ойлойм да. Индустрия неге бизде жок деген. Ал мында 3 жаштагы бала неге мына секире алмайт, неге жүгүрө алмайт деген мен бирдей го. Şu bizde mi öyleyim? Biz o problemi 30 yıl öttüğünü unutmamız bir şey bizde. 30 yıl öttü o neydi şu? 30 yıl öttü. Esinizde olan olsa Rumi'nin gezinde, ben 2015 yaşın gezinde 25 yıl oldu tövülsiz ağamızda. Bilesin biz o yüzden ağız aşarı veren yer yoktu. 25 yıl oldu. El jasalda, so, akazıtsa, so, bir ayda elderin özünün DNK'sını esine tüsüp, bir ayda sol madeniyet kalıptastı. Kelle yıl oja köbeydi, köbeydi, köbeydi. Mesela elementen ağız aşarı. Biz 3 yıl men oja sayresin beretin buldum da jazında. 25 yıl şım karan jok bolan tema bırak. Boldu birin sana türktür baskalar şa. Sol jak men oylaym da bizge bol talapty özümüzü gözümüzü. Bul neni körsetedi? Bul bizde bir adam köp nerse özgö tabat negizi. Biz soğan kişkene senbeyimiz da. Ja Tayır Mirza aytkan geroy. Ana başka istew kerek degen, başka istew kerek degen. Men istesem ol ne şeşet degen nerse bizdin kişkene keri tartıp tur. A bırak kaz waqt körsetti. Biz bir 30 жылдын ичинде бул аз убакытта, көп убакытта билмейм, бул үлкен жагы акыштагыдай бир өздүгүнөн жумуш деп кететин системаны болуу биз мүмкүн эрте чыгар ону талап этип жатканбыз. Сондуктан демек бул системаны өзүбүз жумуш этүүбүз керек. Жок экен деп отурмау керек. Я, жок экен деп отурмау керек. Жана сиз баштаган кезде баары кеткен сыякты өзүнүн ар ким өзүнүн бир несин коса алуу керек жана сол адамдарга сондай сенин берүү керек. Bir teneyim aytayınşı, bana men jastık maksimalizm deyim ma, sol bir on jal 20'nin içinde jürgen kezde, 20'nin basında. Anday bir idee bolsunçı, jalğız adam ne istey alat depşi. Ana bir tamşı sütte bir şelek suğa kossaŋ, o süt bolup ketpeydi, o bäri bir su dep. Men anday go, koğam jaman, men jaksım degen pozitsiya go endişe. Men dim istey almayım dep jürgenizde. Bir jigit sonra bir küçtü teneyim aytdı da. Bir güldöt esimde joq atı. Ana güldü bit suğa salsa, bälenbay köp metr suudu özünün tüsüne boyap jibere alat eken da. Энси гүлсің ба, бір тамшы сүтсің ба, өзің білесің ғой, таңдау сенде. Есіп жүрдім, мысалы, Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламның өзі ана қоғамға өзгеріс әкеле алғандығы сияқты ана теңеп айтты да. И содан бастап ойлана бастадым да, ана бір тамшы сүт емес, гүл болайыншы деп ше. И ана ол көп затты өзгертетін сияқты. Мен не істей аламын деген ой. Бір нәрсе айта салайыншы, қош болса, сіз мақтан деп отырсыз. Жаңа айтып, есіме түсіп отыр. Ұшып кетер маңыз. Жалпы 2019-да инфобизнесқа келу есіңізде ме? Құпия кітап шығайын деп отыр Қош мырзан. Мен ол кезде кәсіппен айналсам. Қаланы аралап жүрміз, сосын Қош мырза маған айтты. Енді кеси бізге не істеу үшін дейді де, сен жақсы продажниксің, маған жақсы продажник керек қасыма деді. Мына егер мына құпия кітабын сатып, біз әр қазақтың үйіне жететін болсақ, кезіндегі алғашқылардың арманын орындаймыз дейді. Тура осылай айтады. Мен үйге барып ұйықтай алмай қаламын ғой. Үйге барып костюм киім, кімге ұқсаймын алғашқы. Бір образ елестетіп отырмын ғой ана жерде ше. Бағана сізге қойып отқан сұрағым сол ғой. Анау айнаға қарап елестетіп, біз осындай боламыз деп. Жоқ, ана идеяға сендім ғой. Фактым шы, сол идеяны мен Қуаныш мырза сендіріп жіберді де. 200 000 кітап сатуымыз керек. Екеуміз бір 4 айлық дедлайн қойып алғанбыз. Енді оған ешкім сенбейді. Ол бөлек әңгіме. Мен жай бөлек сенемін. Орындай алмадық, ол бөлек әңгіме. Иә, орындай алмадық. Сначала ниет. Иә. Енді бір ниетіміз бөлек болды да. Мен де қазір сол нәрсені айтып отырмын ғой, жай. Осындай сендіре алатын адамдар көп болу керек деп ше. Жоқ, қараңыз, сіз қазір енді кезген осы фильмде сценаристсіз ғой өзіңіз, енді сценарий жазғанда атап дерек жазып, дерек істейсіздер, ізденесіздер. Енді мынау неге алашордаға байланысты бізде мынандай бар, иә. Алашорда, бұл алашорда туралы әңгіме айтсаң, бұл рухани әңгіменің қасына келеді, дұрыс қой? Иә. Мысалы үшін әдетте, мысалы үшін уағыз біріншіден кейін, уағызға міндетті түрде кім болады? Абай қосылады. Қазақи бір нәрсе беру үшін. И одан кейін барады да алашорда арасында как бы не ретінде береді. Сенде бір әдемі сүбелі бір әңгіме шығады. Бұл әңгіме бірақ рухани кеште болатын әңгіме, иә. Енді кеше мен енді фильмге ана жерде қадырма қатты ұнады, ана кітаптар бөліп береді ғой енді ол жерге, ана жерде. Ана жерде мен рухани әңгіме естіген жоқпын да мен. Не бар, әңгіме рухани, бірақ әрекеттері конкретный. Прагматика. Мысалы үшін жаңағы математиканы істе, там анау енді егер ойлаймын, Байтұрсынов егер де ана әліпби болса, онымен айналыспайтын еді. Енді жаңағы істеп жатыр ғой. Жаңағы біреуіне неге жатыр, жаңағы химия, физика, географиясы бар, анау бар. Анау кімге Міржақып Дулатқа ма психологияны беріп жатыр. Жантан. Жүсіпбек Аймауытовқа. Жүсіпбек Аймауытовқа. Мағжан Жұмабаевқа педагогикаға беріп отыр. Ойлайсың да, бұлар мысалы үшін бұлар енді сол кездегі перевод, қазіргі перевод, значит біз бұлар технологияға дамысашы деп отыр ғой, технология жүгір. Сонда жерде сонда негізі алаштың идеясы, ана бір жерде айттыңыз, маған өре қатты бір не болып кетті, қағамадым. Алаш идеясы деген осы ғой дейді ғой, кім? Түрмеде туғылып көтерген. Иә, ана ол опять ол философия болып кетті, бірақ әрекеттері. Иә. Қарапайым әрекет қой, газет шығару, кітап жазу. Алфавит жасау деген енді солай ғой негізі әрекетте, дұрыс па? Кітап шығару. Кітап шығару деген сияқты. Осыны бір алаштың негізі идеясы
бул негизи о кийимдерден көрдүк. Адем экен. Бирок негизи идеясы осында неме? Илгери технологиялык даамы менен ниет негизи алаш идеясы. Кандай ойлойсуз азыр өзүңүз оюңуз просто. Энди билим кой? Билим. Жок, кара, ал руханий эмес го? Прагматикалык турган. Мисалга мен энди аңгемебиз сал не болушу мисалы мен бир не көрсөтөйүн сизге. Билесиз ба? Ахмат Байтошов казактын алгачкы копирайтер деген мен атак бергем. Я, оларда бир маркетингде болгон, оларда жарнама, саткан кадимди актабаламы деп аткылган жарнама. Сол багытка кишкен мен сага кишкен этип келдим да, сиздер мына ТТБнын аудиториясы ол такырыпка да бир кызыгат жар депчи. Мисалга мынау мен жарнама казак газетине. Мына рас болгон эле бул ашин сиз өзүңүз колдонуп салдыңыз. Жок, шын оригинал. Казак оригинал э? Оригинал газетине казак. Нере жарнама тур биринчи бетте. Мааса, нийди жарнама да? Мен казыр нисин окуп берейин. Мине. Мине мынау 15 жылкы 8 жакпандагы номери. Сол жерде биринчи бетинде бир жарнама, 4-чү бетинде, соңгу бетинде 4 жарнама басылган да. Мааса. Мине Динова Акшет баспаканасы жана китеп типтейтин үйү. Орынборда Вадинский Орам Сафаров үйү деп келтирет да, басууга кабылет эдет. Ногайша, казакша, орусча тилдердеги китептарды, счеттарды, хат бланкилерин, конверттерди, визитный карточкаларды һәм башкалар. Ара-ара офер жиберет. Офер жиберет. Бага арзан, сметта биринчи сурауда жиберилет. Мына Ахмат Батасов жазып атыр, э? Я, мынаны энди солардын газеттери го экөөнүн. Мынау жирне кып берилет кадимгидей, мине. Мисалы мынау мында Динме Вахшит үлкен әріппен беріледі, ортада мынау жерде мен басылады кәдімгідей. Сосын жаңағы присяжный листтары, егер 100 дана тапсырсаң, 70 теңге арзан тегін дейді. Арзан дейді, иә. 100 дана 70 теңге дейді. Әне, офер. Поштамен жібереміз дейді. Поштамен жібереміз. Адресін астына жазып қояды. Енді соңғы бетін қараңыз. Мәссаған, ұнауысы бар ғой, мә. Соңғы бетте. Бекер шақырмап тұр. Мынау сүт машинасы. Сепаратор оны өнеге. Мынау шарық қойса болады. Сепаратор. Мынау Зингер машинасының жібінің несі? Жарнамасы. Мына жерде Қобыланды деген кітап басылды деген өздерінің басқан кітаптарының жарнамасы. Мына жерде бір Зайсанның бір газетінің несі, ай, Зайсанның бір магазинінің рекламасы ма? Рекламасы. Мысалға ол жерде мысалы мындай. Бітеді. Сүтті расуа қылмай, майын мына машинамен алыңыздар. Анық оңды сүт машина Альфа Лауэлдікі. Ол жерде бір қызық нәрсе өткенде ана кім маған Арман Әлменбет жіберді де кім нәтиженің Ерлан аға бар да, Ерлан Әшім. Сол кісі жіберді, біздің қазіргі қолданып отырғанымыз осы Альфа Лавел деген не деп машиналар деп шведтің машинасы. Мына сол кезде соның жарнамасын жасап отыр. Бұл Ахмет Байтошов өзі жазғаннан текст е? Енді білмеймін кім жазған. Фильм солай келді екен бірақ. Газетке шықты. Сол кісілердің газеті ғой. Командасы ғой. Или сол жазды, или кім жазды? Мыржа. Бұл болып бітті екен бір. Мадияр. Сатып алуға болады дейді. 11 шәһәріндегі Альфа Нобел серіктігінен. Бұл серіктігі ТО. Бұл серіктің машина сататын агенттері көп дейді. Солардан алуға да болады. Машинаның жайын баяндайтын қазақша кітабын сұраушыға тегін жібереміз дейді. Адрес жаңа товарищество Альфа Новел Омск несін береді. Жаңа біз айтамыз ғой жаңағы PDF нұсқасынан жазылсаң тегін беремін деген сияқты. Лид магнит қой ләндір ғой. Лид магнит, иә. Соны айтып отыр. Воронка жазып отыр. Сонда тігінен жазылған жерде Қобыланды қазақ басқармасында сатылады. Бағасы поштамен 29 теңге дейді. Мәтігімен жазылған. Жоқ, мына қараңызшы. Жоқ, қана саға. Қазақ газеті ол ана экономикалық өз-өзін қамтамасыз еткен жобалардың бірі ғой. Ал басында ғана ана байлардың жылуымен көтеріледі. Кейін ақтайды ғой. Мына жерден дәрмес бар. Магазиніміздің бинасы бұрынғыдан да зорайтып ғимараты дейді. Бұрынғыдан да зорайтылып, керек орыс, керек мұсылмандарға керекті болған нәрселердің бәрін сатып алуға даярладық дейді. Нәрселеріміздің бағалары ешкім жарыс сата алмас дәрежеде арзан дейді. Ту, не деген теңсіздік бар ғой. Зайсан үйіне қараған 17 болыс қазақтарға саудамыз арзан болып, атақ алған секілді Қытайға қараған қазақтарға да саудамыз әрқашан жүріп тұрады дейді. Халықаралық керек орыс, керек ноғай, керек қазақтарға бүгінге шейін біздің бір тиын қиянат етпеуіміз секілді мұнан былай да сенімді болуға ұмтыламыз. Магазинімізде көптеп һәм уақытап сатылады. Бұл оптный розничный дегенде. Қалай? Көптеп, уақытап сатамыз дейді. Сатылады. Жоқ, көптеп, уақытап. Бізде қазір көтерме дейді ғой. Көтерме, көптеп дейді. Уақытап қанша отырған, а? Көп, көптеп. Негізі кім Байтошов бұрын қазаққа мықты болсын нелер істеген ба? Өзіміз тура барып, алады Ресейден дейді, Ресейде болған фабрикалардан мануфактурлы товарларды өзіміз тура барып алатындығымыз үшін сатуға арзан дейді. Айба, жаман түсіндіреді. Түркиядан примакеп отырмыз деген сияқты ғой. Бұл міне Зайсаннан беріп отқан жарнама. Орынбордан шығып жатыр кезде. Сонда қазақ газетінің таралым несін қараңыз. Енді бір нәрсе осы жарнамаға байланысты, мынадай вообще қызық нәрсе бар. Не еткен нәрсе? Жалғыз ерлер үшін ғана дейді. Мәссаған.
Реклама айтып қойын дейді. Жалғыз ерлер үшін ғана деп береді басына мен енді. Жалғыз ерлер үшін ғана дейді да. Суреттер мен. Оқыған білесің бе? А? Оқи аламын бірақ оны тез оқу үшін. Бұл жерде Амрита деген нені береді? Дәріні. Бұл жаңағы денесінің күшін жоғалтқан әркім үшін өте керек хабар дейді. Ой, қана балдардың рекламасы болады ғой. Таламаттық күш береді, осындай қуат енгізеді. Кімдегім қажыған, үмітсізденген болса, маған жазсын дейді. Мен оған тоқтаусыз қуат беретін, һәм қалғыретін дауан жіберемін. Бағдай сатып отыр ғой. Дайректке жазады ғой, плюс қалдыр деп отырасың, е? Қолтып ақшаны тудырды. Маған сенбесеңдер дейді. Мен екі адамның хатын береді. Кейс беріп отыр ғой. Ой, е? Мына екі адам хат жазған. Мен сенің дәріңді алғаннан кейін мен осындай жақсардым, денсаулығым күшейді, осындай. Егер сенбесе маған тіке. Менің аты жөндері кім? Аты жөндері мынау Павел бірдеңе деген. Орыстар бұл. Ана аят, Егор, аят. Сосын мынау мынау Павел деген. Сол заманда суретін берген ба? Павелге деген. Йоқ, қараш, мен мынаны идея келді де маған ше. Негізі, қараңыз. Біз 26-шы жылы қателеспесем, Дума Ебагати. 26-шы жылы қателеспесем. Иә, 23-шы жылы. 26-шы жылы Дейл Карнеги. Как завоевать друзей деген тема шығады. Енді ораторский тема шығады. Сонда мен ойлайтын. Біз примерно 100 жыл қалып кеткенбіз біз депші. Потому что 29 біз енді қазір келдік. Енді 70 жылда біз енді 2000 біз қашан келдік Дейл Карнеги 2000 жылдар деп айтасыз, құрбай енді 2000 жылда айтатын болсақ, біз 70 жылда қалғанбыз. 80 жылда қалып кеткенбіз арттан деп ойлайтын мен ше. А енді қарап отсақ, мынау темаларды жарайды біз енді ақша болмады, ана болды түсіндікті енді орташа шығып. Бірақ мынау кісілердің деңгейі аналардың бірдей болып тұрсың деп болжатса, иә? Аналардың газеті New York Times-тың бірдей болып тұр, негізі оферлер, нелер, басқалар, иә? Мынау фильмде енгіздік қой, Ахмет Байтұрсынұлы жаңағы байларға келіп айтқан кезде, ол өзінің мақаласы негізі. Біз соны аузына салдық. Қазір ақшта 12 мың газет шығады, газет журнал шығады дейді. Францияда 8 мың дейді. Германияда 9 мың дейді ма, сондай санын айтады. Ресейде 5 мың дейді. Мына тұрған Татарда 30 газет бар дейді. Қазақта біреуі де жоқ. Сонда ана ақпараттың бәрін біліп отыр, қортып отыр, бірақ соған бізде солай болмағанына қынжылып соны жеткізіп отыр да. Ой, қайдан білген бұл кісілер қайтыңыз? Бізде интернет бар, білмейміз ғой. Мысалға, Қазақстан деген газет болған, соған 12-ші жылы осындай үлкен Титаник деген кеме апатқа ұшырады деген мақала басылған. Біз ойлаймыз, олар бір отдалённый, бір бөлек қалған, бір артқа қалған, соны өздері тырбан жоқ, ол жерде о деңгей. Мысалға, кім Әлихан Бөкейханұлы мысалға екі үлкен жоғары оқу орнын бітірген Ресейде. Орман шаруашылығы сол экономика мамандығы бойынша несі болған. Мамандығы болған. Бізде Думада депутаттар, Думада депутаттар болған. Жақып Апақ деген мысалға үлкен ғалым болған. Заң саласы бойынша. Ол заң болса да, экономика саласы болса да, бәрінен мықты, бірақ олар елдің деңгейіне түсіп, жаңағындай жаңдай не керек бізге қазір? Жаңдай оқу құралынсыз оқы деу, жаңағы құратты тұсап қойып, шу-шулегенмен бір есеп дейді да. Бізге не керек қазір? Әліпбиімізді реттеп алмасақ болмайды. Бізге қазір соны балаларға оқытуымыз керек. Оны оқыту үшін мындай кітап нелер жазу керек. Дин мысалға, ол тек қана мындай жаңағы жалпылама нәрселер емес, мысалға кітап жазған кітаптардың арасында дене ағзасының жұмыс істеуі деген нелер болған. Өсімдік ағзасының жұмыс істеуі, күн қотаны деп айтады. Күн жүйесі туралы оқулықтар жазған. Сол кезде мынау кімнің енді жаңағы қайраткерлігінің бір анау кеңес үкіметін мойындағаннан кейін бұл кісі білім министрі болды ғой былайша айтқан кезде қазіргі сол кезде енді қазақстан есінде жаңағы наркомның оқу ағарту наркомы дейді сол 21 мен 28 жылдың аралығында 490 кітап басылған 490 оқулық басылған осы секілді. Қазақ тілінде ма? Қазақ тілінде. Не істеген? Ана несін қарасаңыз, басылым тиражының сандары қазіргі 5 мың емес қой. Біздікімен бірдей, бізге жақсы. 50 мың, 60 мың, 30 мың. Жоқ, мен бір қосылайыншы осы сарынға. Мағжан Жұмабайдың педагогикасы осы кезде жазылған. Анан мысалы оқысаңыз, ішінде ми жасушасы туралы бар, нейрон туралы бар да, мысалы 100 жыл бұрын жазылған кітап па деп күмәнданасыз. Сұрақ қойсам болады ма? Ол кітаптар тегін таратылған ба, сатылған ба? Сатылған. Мына жерде қалай бітеді? Мынада қызық параллель бар. Басылып шықты дейді жаңа бір не. Тіл құрал дейді. Мектепте 2-ші жылы оқытылатын қазақ тілінің сарфы шығарушы Ахмет Байтұрсынов 120 бет дейді. Бағасы 30 тиын, поштамен 35 тиын дейді. Енді біз өзіміз неттік жаңа ұшқын екеміз соны бағасын шығарды шамамен. Қазіргімен. Сол кезде салыстыру үшін бір қойдың құны 3-5 сом болған сол кезде. Жылқының құны 30-50 мың. Жоқ, есіңіз, 30-50 сом болған.
То есть жылқының құмы 5 сом дейді ғой, қой 5 сом деші, қалайш, 5 сом деген сөз, грубо говоря, ол 50 мың. Қазір жоқ, 50 мың қой жоқ қазір енді. Нормально қой, нормально қой шығар 5 сом деген енді. Ну 50 мың деші, такой не болды. Сонда 7 мың деген сатып тұр ғой. Жоқ, қанша? 3 мың деген сатып тұр. 3 мың теңгеге бағасы, доставкамен 3 мың теңге. Ана 3 мыңдықты сатып тұр. Екінші жолы ма? Жоқ, мысалы маған қызықта енді, яғни бізде бұрыннан бері сауда саттық жақсы болған. Ал қазіргі сауда тықпалау, сауда сатамайым деген нәрсе қай уақытта кіріп үлгерді деймін да біздің миымызға, қоғамдағышы? Сіздер. Кінәлі. Осы бар ғой, сіз екеуміз бір біз біліп, Мұрат мырза байлар. Мен жаңа нақты бір нәрсе айтып кеттім. Экономикаға байланысты тоже бір не жасадық та біз. Мен өзім іздендім да. Ахмет кооператив мектебі деген ашу керек қой бізге. Ахмет онлайн кооператив мектебі деген. Сіз барсыз нәрсе жұмыс жоқ қазір. Көрмісіз, темада жұмыс жоқ бәріміз. Жоқ, неғып болды, неғып болды, қытқырыннан ұяламыз ұдылады, айтыңыз мазыламайды. Ескен өзіміз құлық бала біріміз. Тағы бір, экономикаға байланысты мұндай бір газетке шыққан талдаулар бітеді, қараңыз. Русияның күндік соғысы, ол 15 жыл, соғыс жүріп. 1 миллион дейді, ой. 1,5 миллион дейді. Ал Жапон соғысында 5 миллион сом еді. Қазір соғыс үшін Россия күн сайын 30 миллион сом расход ұстайды дейді. Русияның сыртқы берешек борышы 22 миллиард сомға жетті. Соғысқа 2 жыл толғанда бұл борыш 28 миллиардқа ұлғаймақ дейді. Енді айтады. Бұның елге тигізген шалғын айтайық дейді. Соғысқа дейін қолдағы алтын 1 сомдық болса, соған ғана шағылып 1 сомдық қағаз ақша шығушы еді дейді. Енді соғыс сарасқа ақша керек болған соң, олай ету қалды, ақшаны қолдан көбейтіп жатыр дейді. Қағазды қолдан жасауға болар, алтынды қолдан көбейте алмайсың. Содан барып, алтынның сомына сом болып тең түсетін қағаздың бәсі бұл күнде 3 сомға ұлғайды. Елді қымбатшылық қысты дейді. Инфляцияны осылай түсіндіргенді газеттерде. А жаңағы бұл кім Алихан Бөкейхан жазған, бұл Сарыарқа деген газетке шыққан. Ол кездерде, ол кездердегі бір не, бүркеншік атпен немесе авторсыз жазған ғой. Олар енді атын шығарайын демеген, елге жету үшін. Осы жерде теманы экономикалық инфляция бастадың жаңа, Ескендір мырза айтпақшы, байлардың сол кезде ғана несін кішкене тоқталып өтсеңіз. Байлар институты, байлар институты жайлы. Байлар бізде вообще өндірістің көкесі бізде болған. Өндіріс мысалға мына неде Қараөткелде Қосшы ұлттар деген болған. Қосшы ұлттар деген болған әулет. Қосшы ұлттар әулетінің кәмпит тоқаш фабрикасы болған. Ойбай, қай жақта? Қараөткел Астанада. Астанада қазір. Астана. Ақмолада, Нұрсұлтанда. Барлық қапмайды. Астана. Сол мұндаға дейін соның ғимараттары сақталған. Ол оның даже анау патшалардың сарайларында солардың кәмпит тоқаштарын еткен. Әне. Ол не деген қараған Баян сұлу сияқты, солар сондай сияқты болған ғой, рахат сияқты. Енді вообще бір қызық дерек бар. Анау соның баласы болған. Бұл неге барған? Петербургта оқыған. Петербургта оқып жүрген кезде осы 1900 жылдардың басында көлік айдап үйренеді. Сөйтеді бір көлікті алып келеді. Бір көлікті алып келеді. Бізде қазір деректерде Куприн ба? Куприн деген бір орыстың атын айтады, сол алғаш көлігі болған деп. Сол қошқылықта сатып алған ана көлікті. Ойбай, а. Содан кейін бұл тағы да сұраныс болғаннан кейін бұл тағы барады, тағы алып келеді. Сыбағыл дедіңіз кәдімгі де, барып, иә? Иә. Алып келеді. Сосын барады да, бұл сондай өз жөндеп үйреніп алады, айдап үйреніп алады, өте қатты техникаға қатты қызығады да. Сосын өздерінің сол әулеттің өзінің естеліктерінде бар да, бұл директор бар кәдімгідей. Осыны өндіріс әкелен дейді Қазақстанға. Сөйтті бір неміс инженерлер келді дейді. Ойбай. Сөйтіп олардың қолдарында ені 1 метр, ұзындығы 1,5 метр, қалыңдығы 30 сантиметрлік кітаптар болды, сызбалар болды дейді. Кейін революция болды, революциядан байлар қуғындап, бұл мәселе бәрі жоқ, тоқтады дейді. Немесе ана Қара Нөкебаев деген Семейде бай болған, сол не телеграф бағандарын 300 километрге дейін телеграф бағандарын салдырған. Олардың жаңағы газетке көрсеткен нелерде, қазақ газеті құрылған кездерде, немесе басқа Абай журналы шыққан кезде, солар мыңдап жылқыларын беріп, мыңдап мың сомдап ақшаларын нелерін. Бізде қалай болды, қараңыз, бір сұрақ келді. Менде Америкада неге қазір айтып отырған нәрсе, біз Америкада The Man Who Built the America деген фильм бар. Сериал бар. Қанша Эдисон туралы тұрады да? 8 сериядан. Теорияда айтатын болсақшы, бір сондай сериал қанша ақша кетеді? Негізі жақсылап түсірдім болсақ. Только қатты қумай, сценарий жақсы, бір сериал қанша тұрады? А? 15. 15 миллион теңге ма? Асықпаймын, жақсы түсірдіңіз. Егер тарихи болса, байлар туралы болса, 15 аз болады.
Өзегі кимдерді табу керек, не істеу керек, локациялар нелері. 20 миллионға бір сериал шығады ғой. 20 миллионға күшеніп шығар болады. Күшенбей нормалдап істесеш? 30 миллион. 30 миллион бір сериал. Сонда 100 миллион қараш, 100 миллионға. Біздің жаңа кәсіпкерлік туралы анамынау деп отыр ғой елдерші. Дамытқы. Сонда грубо говоря, 500 миллион деген бөлетін болсақ, дұрыстап, сериалдар аш. Бізге айтсақ, Қазақстанға алғаш машина андай болған десе, адамдар мотивация мен сен, бұдан не керек енді мотивация де? Олайша са фаундинг қалай? Ал бізде қазір орташа толық метражды фильмдерге миллиард теңге бөлінеді. Иә. Да, бізде кейбір нәрселер өз орнымен былай ауысып кеткен. Бірақ бұл бір көмес ауысып кеткен. Бірақ осы бір арман есіміз. Ойлап жүрген 250 миллион теңге жинап мини футболдан команда, профессионал команда ашамыз деп. Мына жақта тұр екен ғой адам идеялар. Ба негізі арманда ақша не үшін табу керек деген идея. Бұл жерде қонай туралы түсіремін десеңіз де көп негізі идеяға. Жоқ, қараңыз, вообще мен ойлаймын да, қараңыз. Жалпы мысалы мен өзімнің Бұларды мысалы айтатқаным, менде бір сонда не бар да, байлар институты туралы, байлар институты туралы негізі сериал бола ма, фильм бола ма жасалу. Әуелі кітап. Әуелі кітап. Кітап шығарса бірінші. А, кітап жасалу керек. Олар енді ол зерттеулер нелер бар ғой. Жалпы анау кино тұрғысынан бұл байлар институты деген өте бізге қатты зерттелмеген. Біз әлі күнге дейін байлар десе жаңағындай бір жағымыз жоқ. Кешек сіздің фильмдеріңізде сіз негізі сол ағаттық сіз істеп отырсыз ғой, ана жерде байлар андай бір сіздің емес енді бір пасынатылы болғаннан кейін шығар. Ана жерде ана байлар ұнап тұрған жоқ та. Аттары не сезе кетіп қалғандар. Кетіп қашып кетті. Бәрі емес қой. Алдыр көсенің байлары сияқты да, меніңше. Осы бір фильмді бір байлар дасойдық көрсетті мыс бір. Құрбайдан басқа бағандай нормал. Байлар институты деген өте мықты бізде институт болған ғой. Сол неге Совет үкіметінің шабуылы алғашқы удары байларға жасалды? Ол байларды құлату деген ұлтты құлату ғой, былайша айтқан кезде. Олар прогрессшіл, олар жаңағы жұмыс беруші де солар, маңайындағын жаңдай асырап отырғанда солар, ұйымдастырушы да солар, менеджер де солар. Байлар деген қолынан іс келетін экономиканы өзі проблема андай ғой, қараңызшы, бізде абай. Байлармен онша атанша сонша емес болған. Абайдың ше. Абай өзі бай ғой. Енді иә, сөйтіп абай деп та аналарды жаман неғылады енді. Айтады ғой, мынандайсыңдар деп, байлар енді абайды қосаң, бай бол деген де аз ғой. Енді жаңағы адал бол, бай не деп адал бол малтап, несе байтап деген сияқты. Малтап деген сияқты түсіндіреді. Бірақ негізі, ладно, абай. Абайдың бүйтіп оқысаң, мета қалай деп ашады, бір болшады ғой. Подсознательный несі, энергетикасы, байлар онша емес дегенге. Байдың қандай алдап жүрсің біреуіңе, бір нәрсе жүрсің де, бір байдың артында кіріп кеттің ба, артында жүрсің ғой, соны ақша берсе бүйтіп қалдың ғой деген сияқты. Бұл жерде енді абайдың өзінің шығармашылығында жалпы мақсатына байланысты ғой. Ол мақсатты мал табуға құру мағынасында. Оны ойланбау, сол байға жағымпазданып, әйтеуір соларға сынайды абай. Абай мен Ахметтің кездесуі. Кездескен бе екеуі не? Жоқ. Жоқ. Ахаң 1904 жылы күзде абайға барам деп отқан кезінде жазда абайға жүріп кетті. Абай Ахмет Петрович Қонаев кездесті деген рас па? Қонаев өзінің естелігінде жазады. Ол кісі жоғарғы сыныпта оқып жүрген кезінде осы Алматының кітапханаларының бірінде бір кітаптың несі болды ашылу шарасы. Сол кезде Ахмет Байтұрсынұлы келіп жаңағы өлең оқып берген екен да. Енді тұлғасы несі бәрі былай ерекше дейді, бірақ одан бөлек үні қатты есімде қалды дейді. Одан кейін өлеңдерін оқыған кезде үнемі сол үні санамда жаңғырып тұратын еді дейді. Бір ерекше естелік, ыстық естелікпен еске алады. Оф, мен бір сіз мен тағы да не қылдыңыз? Фильміміз бір не қылды деп жылатып еді сіздің аяқта бір. В общем, мынандай қараңыз, абай не болды, маған не болды. Мен негізі өзім адам, әр адам тауық, қалай аш тауық түсінде не көреді дегендей, жаңағы диірмен көреді ме, не үшін? Тар көреді. Тар көреді. Иә, тар көреді дегендей. Біз енді өзіміз енді осы бизнес саласында, осы ағартушы, мен өзімізді ойлаймыз, ағартушы саласында деп ойлаймыз. Мен мына жігіттерге айтып отырамын, мен олардың қаншалықты аз, қаншалықты қабылдайтынын білмеймін, бірақ өзімнің ішімнен сенетін нәрсем. Бізге абайдың қолы жетпей кеткен нәрсені біз істеп отырмыз. Өйткені абайдың 45 қазаққа предевасы бар ғой енді. Мынандай деп, мен 8-ші ғана предевасы жоқ деп ойлаймын. Мен ақыл сұрамайды деп айтады да абайша. Қазақ ақыл керек жоқ деп ше. Ойлаймын 7-шісі ана абайға қазаққа ескіргенде абай ескіреді дегенде біздің мен ойлаймын біздің негізгі конкурент, бізге ориентир бұл абай. Ана болды бір абайдың ана 45 арасы өшіп тұр. Мынау так уже актуальный емес. Кезінде осындай болған екен ғой деп айту керек қой. А бізде оқысаң қазір тиіп атады саған ше. Проблема сөйлеп тұрғандайды да. Мен ойлаймын. Абай істемейді. Абай енді тыңдаған жоқ, қабылдаған жоқ. Абайдың істемейтін сөз бізге бұйырды. Бір жолымыз бір, енді олардың тырнағын ұшын татымаймыз, бірақ бізге бұйырды. Екінші алашқа байланысты, алаш та жүрді. Істеді келді, бірақ оның жемісін көремей кетті. Біз ғой енді сол жемісі.
Ana жаңа неде көрөсүң ғой, мен 37 жыл андай өмір сүріп отыр, 56 жылдар Қонаевта шығып отыр. Қызық еді. Қалай 20 жылда қалай не болып кеттің дейсің де бір. Трансформация далада ойлан. 20 жылда анархия. 55 жылдар Қонаевтар уже институт бітіріп, анақта уже темаға кіріп отыр, тоже. Қажан үлгерді не болып кетті десек таңымы ғой. А енді мен ойым мынандай да, біздегі ал бізге бұйырған нәрсе, мынау қазіргі енді ағартушылық инфобизнес саласына жүрген нәрсе мен дұрысынан дұрыс жағынан бізге жөнсілдеу де мүмкіндік бар. Көрсету де мүмкіндік бар. Мен осы көретін нәрсе маған сол болыпты, мысалы, аға кімдердің. Бұл получается рухани әңгіме жақсы. Бірақ аға кімдер сатқан, саталған, одан ешқандай проблема туындамаған. Бұларда ақшамен проблема болмаған ғой, баса дұрыс па? Біріншісі, екіншісі достаточно коммерческий болған, коммерческий адамдар болған. Жазылған текстерді. Үшіншісі, бұлар біреуге қол сұрап ақша сұрауды емес, өздері ақша табуды үйренген, осы арқылы ғой. Дұрыс түсіндім бе? Дұрыс түсінген жоқпын ба? Иә, о жерде бұлардың енді жаңағы фильмде айтады ғой, біз енді сіздерге қол жаймаспыз дейді ғой. Басында бір қолдау болғанмен сіздерге қол жаймаспыз деген ғой. Бұлардың мен идеясы оны тапқандағы мақсат та деп ойлаймын да. Оны тапқандағы мақсат тағы да сол нәрсені тарату. Мысалға, бұлар газет деген ол анандай өте шығыны көп дүние, тоқтамайды. Ол деген мысалға, еще штраф салып отырған бұларға. Тұрлатып тастау үшін. Сіздерге салған. Жаңа айтады ғой. Сіздерге салды ма? Бір тиын. А? А, иә, ол жарайды. Бір тиын 100 теңге қазіргі немен алған кезде. Сонда бұларға мысалға 1500 сом, 3000 сом, 3500 сом салған сонда, иә? Штраф салып отыр. Жоқ, 30 миллион. Мәссаған. Штраф салып отыр. Сіздерге жатайын ба? Еще жата салам дейтін бар екен ғой. Сол үшін барып жатқан кездер болған. Сонда газеттің несін шығару тоқтатпау керек. Сол кезде бұл жаңағы не үшін жаңағыдай ақшаны белгілі бір мақсат үшін тапқан ғой. Иә, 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 мақсат үшін тапқан. Сол өздері-өздері асырады. Өздері-өздері асырайды. Өздері-өздері. Сонда мақсат анандай болған кезде ол мақсаттарына да бір не қалайсыз бір Құдай тағала береке бере ма? Жаңағыдай кітап жазады, оны сатылымға шығарады. Сосын Азамат серіктестігі деген құрған, оған жарна төлеп адамдар кіреді. Соның ақшасын пайдаланады. Подписной бизнес бар. Сосын клуб қой. Ненің газеттің өзінің жеке сатылымы бар, сосын подпискасы бар. Ана Шәкәрімнің өлеңі бар. Осы құтты болсын айтады да, жаңағыдай бір тоқтыны қасқада жеке деп жатыр ғой, маған жазылсаңдаршы дейді да, сонда бір жылдық жазылу несі, бір қойдың күні болғанда. Енді 35 мың теңге ғой. Бір тоқты деп отыр. Это бір 35 мың ғой. 2 сом деген ғой. 3400 теңге ғой. Айына 3000 теңге. Қымбат нормально. 2 сом ба, иә. 2 сом ба, сом ба сондай болған. Ойлашы, ол кезде ақпарат жоқ, қазіргідей интернет жоқ, басқа жоқ. Бұдан шығатын екі қорытынды, біріншіден олар сол жағын өте сауатты болған, соны жүзеге асыра алған. Екіншіден оны мақсаттары сол арқылы халықты ағарту. Осы Ахаң ұлт ұстаз деп бекер аталып отқан жоқ. Бұл анау нені бітіріп, оқу орнын бітірген кезде бұның алғашқы мақаласында Тургайский вести деген газетке шығады. Осы қазақтың жоғалып бара жатқан мақалдарын туралы жазады. Одан кейін жаңағы 40 мысал жазады. 40 мысалдың ішінде бұл Крыловты аударып 40 аударған кезде, бірақ аудармашы болайын деген емес, қаламақысын алайын деген емес. Ана ішіндегі мысал керек қой мынау қазаққа. Оның ішіндегі ұйықтау туралы, осы жалқаулық туралы, оның ішіндегі қорқақ басқа нәрселердің бәрі керек қой дейді да, оны аударады. Оны шығарады. Сосын барып мақсатын жазады, шығарады. Одан кейін алфавит тіл құралы жасайды, оқу құралы жасайды, әліппе жазады. Одан кейін жаңағындай не болды ғой. Ортада жаңа анархия келді, не құлады, сол кезде біз өзіміздің автономиямызды құрайық деген кезде ол амалсыз саясатқа араласты, саясатқа барды, қазақ газетін шығарды. Қазақ газетін шығарған кездегі ана кімнің сөзі бар, Әлиханның, мәдени жұртта көркем кітап жазып отыратын Ахмет Міржақып газеттің қара жұмысына көміліп отыр дейді да. Олар егер андай дамыған елде сүріп өз бастарының ғана хамын өретін дәрежеде болғанда, олар миллионер, миллиардер болар еді. Сондай болатын еді ғой. Иә, олар әлемдік деңгейдегі бір шығармалар тудыратын еді. Мен сол үшін қазір айтамын да, бізге қазір анау әлемдік модельмен қарамау керек. Бізге мысалы кино шығарған кезде бір әлемді халыққа мойындататын кино деген мақсат болмау керек. Көрсетшік, иә. Бізге соны көріп біреу пайдаланатын, мен жақ қуанатын, ең қатты қуанатыным, жаңағы оны көрген кезде мен не істеп жүрмін деп адам ойланды деді ғой. Мысалы, ең үлкен жетістігі сол. Оны мысалға басқа көркемдік жағы емес, оның жаңағындай көрілім жаңағындай емес, оның пайдасы, коммерциялық пайдасы емес. Ең үлкен баға сол адам көріп, сол бір андай бір әрекетіне түрткі болса,
Сол негизи максат. Олар сондай максат менен жумуш деген да. Мисалга Бейимбет классик жазуучу го, бирок ал андай нелер жазганда әріптердің жазылуы туралы кітап жазады да. Кішкентай балаларға ойыр кезінде балаларға емес, ересектерге де арнап әріптердің жазылуы туралы кітап жазады. Сонда мен жаңа әлемдік шығарма тудыруым керек демейді. Не керек соны істейді да. Сол сияқты біздің де сондай бір неміз, бағытымыз сол болу керек деп ойлаймын, қай салада болса да. Айдам айтты. Мәссаған. Жаман айтты. Супер болды. Енді мынандай мәселені айта кеткім келеді. Мысалы мен ТТБ-ны көремін, мысалы тұрақты көремін. Маған сізді көресіз, сіз бізді көресіз өтер. Айналып жүрген саламыз. Оған мен мысалы мен маған не қызық бұл жерде? Мен бизнесмен емеспін. Бірақ жалпы мен айналыспайтын салам ғой бұл. Бұл мен білмейтін сала. Мен оқымаған кітаптарды айтып атасыздар. Мен оқымайтын авторларды айтып атасыздар. Маған жаңа идея алам. Мен өзім қалып баратқан сияқты бір темадан мысалы ілесіп отыру үшін керек қой. Мен ойлаймын да мысалы бәріміздегі бір мақсат адамдардың бір сенімін ояту, құлшынысын ояту, әлекетке деген үнде. Ол мысалы сіздерде бизнес саласы болуы мүмкін, маркетинг болуы мүмкін, жеке даму ғой жатқан кезде, жеке даму. Енді осы жерде мында бір не айтқым келеді, мына біздегі бір кішкене бір психологиялық менталитеттік бір қателік дейміз ба, білмеймін. Біз мына конды неге қоямыз? Талантқа қоямыз, қабілетке қоямыз. Туа бітті қабілет, ол солай болып жаралған адам, ол солай істеу керек дейміз да. Ал еңбек мәселесіне келген кезде ол бір тыраштану сияқты, көтер алмай ұшақ бар белге байлау деген сияқты, өзіңе көп алу, бір рет болмай қалғаннан кейін қоя салсаш деген нәрсе бізде көп екен. Біздің менталитет. Ал еңбекті құнсыздандырып тастаған ғой, иә. Өткен бір еңбекпен жетсе, оны тиеді. Иә, ол еңбекпен жетті деп айту үшін мен еңбектенуім керек болып қалам ба? Содан кейін де бізде жаңа еңбекті көрсетпеуге тырысады да, тек нәтижені ғана көрсетуге тырысады адамдар. Микеланджелоның сөзі бар да, егер менің ана недегі қиналғанымды дейді, мастерскойда қиналғанымды адамдар көрсе дейді, менің мына немде құн қалмайтын еді дейді, жасап жатқан дүниемде. Өйткені ол сонша бүкіл несін арнайды. Бірақ ана біз ананы бір солай туа салған сияқты қабылдаған жақсы көреміз да. Біз айтамыз мысалға 1% еңбек, талант, 90% еңбек деп, бірақ оны ашып түсіндірмейміз және табандылықты адамдарға қатты. Мен бұл неге айтып отырмын? Мен шығып отыр, қалтасы қолын ұстап қорқатын болдық қазір. Әдейі жаңағы осы. Жай бұрыламын сөйтіп жазбай жүрген. Осы. Қол қалтасына кетіп еді. Қол қалтасы дәреміз қалады қорсын бар ғой. Жаңа оқып берейін деп, оқып берсем нақты болады да кішкене. Көрсетіп жүрсің, не оқытасың? Жоқ, міне, Ахметке дейді. Ахметке сипаттамасы. Мектеп тарапынан берілген мінездеме. Осы айта кетейін, Ахаң Ахмет ұл ұстазына беріліп жатқан сипаттама ғой. Ахаң өзі сол кезде ол оқыған мектепте. Ахаң өзі 2 кластық қазақ орыс мектебінде оқиды Торғайда. Содан кейін 4 кластық, иә, училищені оқиды. Енді оны анау Алмасбек Абсат деген кісі айтады, ол 2 сынып дегені 4 жыл оқыған дейді. Мейлі 4 жыл оқыса, 4 жыл 4 жыл, ал 8 жылдық білім. 8 жылдық біліммен кәдімгідей мысалға әдебиет танытқыш сол кезде шыққан кезінде әлемде әдебиет теориясына ол деңгейлес 2 ғылым болған. Сонда бір 3-ші еңбек болып тұр әлемдегі. Немесе оның ана несін әліпбиін теңдесі жоқ әліпби деп атаған, Палеванов деген ғалым айтқан. Ол әлемде теңдесі жоқ әліпби деп атаған. Сондай деңгейге жеткен адам, мысалы Ахметтің 800-ге тарта термині қазір қолданыста. Шәкіртақы. Өзі енгізген. Шәкіртақы. Шәкіртақы соқсын деп. Соқсын емес пе? Соқсынды. Соқсын деп. Есті, жаңа етістік, баяндауыш сөйлем, буын-буына ұйқас, ырғақ. Көп қой тіл білімінің өзі. Тіпті жаңа қосып алу, көбейтіп алуларды да Ахаң деп айтады, иә. Ол кісі енді патенттеп атын етпеген, бірақ қолданып кете берген ғой. Ештеңе қалдырмаған екен де. Бізге атын қалдырмаған ғой. Ондай мысалы қазір бір ғалым бір термин енгізсе, ой бо, инстаграм жазып қойды ғой, сөзді автор менмін деген сияқты ғой. Жоқ, ол бағаланды шынында да. Сезім қайфын ұшырды. Бағаланды шынында да егіп бір ғалым. Ал ана кісінікі мысалы 800-ден асып санады, ол нақты емес, одан да көп болуы мүмкін. Еще ол дүние танымды кеңейтетін ойлану үшін шарт терминдер ғой еще. Иә, ол терминдердің бір мысалға ерек қызықшылығы, ол тек қана ұғымды ғана бермейді да. Мысалы ғылыми құбылыстың атауын айтып тұр ғой, ол атауын ғана бермейді, ол өзін алсаң да
ол соған сәйкес бір түсіндірме береді. Ана біз сөйлем дегенді келтірдік қой неде? Шым-шым, аттам деген сияқты, ұрттам деген сияқты, сөйлем дегенді ал, ия. Ол сол сияқты бүкіл несі соған құрылған. Одағай дегенде соған құрылған, жұрнақ дегенде соған. Жұрнағы бір нәрсенің ана кезді кескен кезде қалғандар үшін жұрнақ дейді мысалы. А, тұрлаулы, тұрлаусыз деген. Ана өйленді не қып деді ғой? Иә, тұрлаулы, тұрлаусыз дегенде сол ауыны мына қып тікелей алмағанда. То есть, осындай адам 8 класстық білді. 8 класс келдірді қазір, еңбекті келді отырған сақ қарады. Енді сол Ахмет бастауыш училище мұғалімі деген атақпен жолдама алған Ахметке оқу орны мынандай мінездеме берген дейді. Мектептегі тәртібі өте жақсы. Талқыға түсетіндей оғаш қылықтар көрсетпеді. Қабілеті орташа болғанымен бойындағы таңғажайып ынта жігерлігімен ерекшеленді дейді. Қабілеті орташа? Средний адам ғой, таңғажайып ынта жігерлігімен ерекшеленді. Нәтижесінде өзінің оқу міндетін орындауға өте ұқыпты әрі мұқият болды. Мінез жағынан салмақты, тұйық әрі ұяң, қажырлығы жағынан сабырлы, суыққанды, болбыр әрі әлсіз. Дене тұрпаты жадау, өмірге көзқарасы қарабайыр, бірақ қарапайым мұғалім болуға әбден лайықты. Не деген ауру? Мына қазіргі мектеп мұғалімдерінің болсын, кез келген қоғам азаматына ана өзіңді анаған жақындата алатын анықтама ғой анау. Бір сұрақ қояйыншы, Ахмет ұлт ұстазы деген атауды кім қойды? Қазақстан ұлттық арнасы. Солар қойды ма? Сіз қоймайтын едіңіз? Тағы бір заты. Сіз басқа жақ қоятын едіңіз, мен көріп тұрмын, көзіңізден көріп тұрмын ғой. Жоқ, ол кісіге ұлт деген ана ұстаз деген затты сырттан берген, халық берген бағасы ғой. Жоқ, ол мен ладно, ол Димаш сияқты әңгіме ғой, мысалы үшін бір не бір сияқты. Ладно, ол не емес шығар. Жаңа неге келді де, осы сөйлемге байланысты шынымен де бар ғой, аба кімдердің мына сөздері бар, әдемі ғой, тілді байытады. Қазір мысалы үшін біз Ахмет Байтұрсынов институт емес пе, қазақ тілді институт, тіл білмейсіз. Бір түрлі терминдер шығарады, неғып ол Ахмет бізден жақсы біледі. Сізден жақсы біледі. Олар қазір термин баяғыда шығарушы еді, термин бір түрлі терминдер шығарушы еді. Балкон дегендер ма? Жоқ, ол термин ком ғой, айтқан. Ол термин ком шығарады. Оны тағы ол жерде ереже мынандай, негізі олар шығармайды. Олар жан ұсынады да, оғандай ғой, біздікілер белгілі бір тұрпайы көрініп тұрғандарын қалжыңға айландырып, күлкіге айналдырып кетеді да. А олар бекітті деген сөз емес, олар іштеңкен бекітамайды. Ұсынған ғой, қылтима деген бір ұсынған, сосын ол шығып кеткен де, сосын бәрі бекіткен сияқты қалдап кеткенбіз негізі. Негізі ондай шіле жаман жоқ. Жоқ, негізі балконның аудармасы самалдық деп беріледі. Негізі аудармасында. А, бұны қылтима сол жердегі талқылауда ұсыныстардың бірі ғой. Сонымен кетті де күлкіге айналды. Самалдық. Тош такси бер. Балкон боп, балкон. Бұл ладно, сүйтіп отырмын. Айтпай қойдым да. В общем, мә бүгін керемет болды, ә? Қалай болды? Ұнады ма, қалай болды? Сізге ұнады ма? Білмеймін мен де, көрмедім. Жоқ, сізге ұнады ма жалпы? Маған ұнады, маған осындай. Маған мына идеяңыз, маған ключевой идея мынау болды. Мен жасағанды ұнатып отырсақ, ұнайды ғой. Сізге деген құрметімізді байқап отырсыз ғой. Жалпы бізді бар ғой, қазақ не қылатындай. Бізде анау бірін-бірін мойындаудан кішкене проблема болып кетеді ғой сіз. Біреумен жарысып, өзімде де бар ғой пендешілік негізі. Бірақ мойындап, мойындағанда ешкім ештеңке мойындайды. Мысалы Денистен байғұс өлгенде ғана мойындады ғой, әйтпесе қандай мықты ниет жаңағы. Сондықтан ойлаймын, қазіргі Америкаға барасыз, Америкада мен көрдіңіз ғой, Америкада кеше скейтбордист бар, Хок. Ұмытып қалдым, Хок деген несі бар екен ғой, Тони Хок деген кәдімгі скейтбордист кезі 50-де, 55-те, 53-те скейтбол. Сол прикин, ана легенда да, ана көріп тұрды, мә, сен легендасың ғой, скейтбор, сен айналып жүрген скейтборд қой деп жүргенде ешкім жоқ, түсінесіз ба? Өйткені оның еңбегі, оның артында тұрған 50 жаста енді оқып тастамай енді ана сол культураның королі да енді басынаш. Мондай салады да. Джеймс Либерон кеше жаңа кімдер не болып отыр, Коби Брайанттар болып отыр, нелер болып отыр. Қарайсың да, аналар мондайдан проблема жоқ та. Біздегі деген бір қырылып атады ғой, сондықтан мен ойлаймын, бұл бізге енді не болсын? Мына төртеу түгел болса, ана мақсаты біз кем нәрсені бит не ғой, контекст, мета сообщение дейді ғой. Осы бір даму не екенде, не дамуға дұрыс деген дамуды қалай болу керек деген мысалдарын береміз. Мен өзім мынаған қатты сенемін. Адам табиғатынан ошақтанда самосовершенство дейді ғой, өзіндік кемелдікке жақын адам. Өйтпесе адам жүрмейтін еді, әйтпесе адам оқымайтын еді, дамымайтын еді. Бірақ өкінішке орай кейбір адамдар өз осынау самосовершенство өзінің функциясын ұмытып кетеді. Кейбір адамдар қазақ екенін ұмытып кеткен сияқты, мұсылман екенін ұмытып кеткен сияқты, ол функциясын ұмытады. Неге? Себебі оны не үшін екенін білмейді. Не үшін даму керек, не үшін даму керек, не үшін оқу керек енді. Жатырсың бәрі сен алып қоя берсе, ұрлап кете берсе, не қылып қоятын болса. Екіншісі жаңағы бар қалай деген сияқты, қалай даму керек деген. Біздің мақсатымыз осыны бір не үшін даму керек деген бір андай ғой, бір альтернативті өмір бар екенін бір көрсеткіміз келді. Бір осындай бір өмір бар. Сенің өмірің ұнайды, ұнамайды қара, бірақ осы өмір бар деп. Енді сіздің жасаған еңбегіңіз соған сай, сондықтан сізге деген құрметіміз шексіз. Құдай қаласа тағы да келетін шығарсыз енді. Мықты идея болып шабыттанып қалдық. Қасыңызда Абаймен шақырсаңызшы енді. Абай жолы. Ол көру керек болды ғой сізді. Маған енді біраз әңгіме жақсы өте айтылды. Ескендір мырза мен Тайыр мырзадан түйген ойларыңызды. Бүгінгі тақырыптан қандай бір не болды қазір сізде? Тәке. Тайыр мырза сіз айтсаңыз одан кейін.
Мен ана кітапты көргеннен кейін, сол күн тұрып, өзім кітабымды қайтып жазуға бастап кеттім. Өйткені жаңа Ахмет сол кездегі алаш ордалықтарының жастарын қарасаң, біз қазір 33-ке келіп, ұят сияқты ғой бізде енді кітап шығарсаң, қазір бәрі күлет. Қазақ аудиториясы дұрыс па? Не жеттің, қайда бардың деген сияқты. Ана кісілер бір 20 жасында, 21 жасында жаңа елдің атынан сөз сөйлеп жүргені, және айтып атқан нәрсе кітап жазу, сонымен осы сатудан қазақты әлі де осы дамыту керек қазақ. Мында ғой. Ахмет Байтұрсыновтар өздерін мақтап жазған жоқ қой. Сол тақырыпқа қатысты жазса проблема жоқ. Біздікілердің көбі соны өзін жазып қойған екен, кішкене проблема. Кейбір адамдар бар, мысалы кейбір адамдар кітап жазғанда басында ол красавчик, ортасында красавчик, аяғында красавчик қой. Енді мұны кітап болмайды да енді, конечно. Жоқ, мен айттым деген. Сізге қатысы жоқ вообще бір. Сонда. Ана сол түнде ұйықтай алмай қалған сәттен ертесі күн тұрып, мына тоқтамау керек деген сияқты. Кітап мен өзгертіп. Мен жоқ мақсат басымсын өзін алыпсын. Иә, бір жоқ сол идеяма тағы да сенуге бір күш жігер берді де маған. Әлі де кеш емес екеніне, әлі де қазақ мынандай нәрседен шыққан қазақ, әлі де біз биік болатынымызға осындай тұлғаларымыздың бар екеніне шынымен де бір өте үлкен маған бір мотивация болды. Әйтпесе мына январда қатты соққа алдық қой бәріміз. Есімізді жия алмай және не. А, есімді жинау көмекті? Есімді жинауға осы сіздің сериалыңыз көмек. Наша тілі спит болды ма? Ал басқа мен ойлаймын бұл ситуация деген қазақ әлі бір 2-3 ай есеңгіреп жүреді. Түсінбей жатыр ешкім, не істесек болады, және сауда солап кеткен, состояниесі түсіп кеткен деген сияқты. Ал маған осы Ахмет ұлтұстаз сериал қатты көмектесті. Ой, маған бұдан артық не істесем? Маған тіпті бүгін қазір отырып, уже тез бір жұмыс істегім келіп жатыр. Маған сондай отыр. Тура осындай қазір өзі бүгінгі бағдарламаның өзі сериалда айтқан жоқпын мен. Қазір бағдарламаның өзі біраз әңгімелер жаңағы Мұрат мырзаның әңгімелерінен кейін кәдімгідей барып қазір тез жұмыс істеп тезірек бітірейікші деп. Сізге не болу керек, анау сізге мотивациялық спикер болу керек. Мотивация өзіңіз айтпақшы. Ана сахна бар ғой Саңғытовпен болатын ше. Сізге өткенде ана Байғали аға да айтып отыр ғой, Саңғытов бүкіл қазақтың атынан қойып тұр ана сұрақты деп ше. Сотталатыныңды біле тұрып неғып жазып жүрсің, неғып не зорлық бұл деген сияқты сұрақ қойған кезінде ана кісінің анау несі абақтыда отырса да жаза алғандығы, мен ойлаймын да оның бір рухының азаттығы ма деп ше. Енді біздің тәніміз азат болса да, бірақ ана рухымыз абақтыда сияқты, сосын ештеңке жазбаймыз, ештеңке шығармаймыз. Маған ең қатты әсер еткендігі ана өмір мазмұн деген ұғым болды. Менің өмір мазмұным ештеңкеге тұрмайды екен ғой деген ше. Мен ана өзінен кейін бір андай ұлтқа емес, өзінің ұлдарыңа бір өнеге болатындай мазмұн жасап жатырмын ба деген сондай рефлексиялық есеп беруден өте бір қатты әсер етті. Мен де ойым бөлісім болған шығар енді. Бөлісіп қоймадыңыз ба? Мен әше комментария артып отыр ма? Қой айтпаса айтпай ақ сонда допозит разница бар ма әңгіменің деңгейінде? Біз келтірмегенде ладно сөйтіп жатырмыз. Жалпы ана сөзіңіз ұнады, шынымен де қазақ андай ең ұлы ұлт емес деп айтамын да емес. Не? Бірақ қазақ ең сорлы ұлт емес. Ең сорлы емес. Біз ұлтпыз, біз ешкім өзбек бізден төмен санамайды, анау санамайды. Жаңа не айтқаныңыз өте қатты ұнады. Шынымен де ана әлемдік деңгейде біреу таңғалдыру үшін біз өзімізге керек дүниені жасасақ, ол біз ғой. Ойлаңызшы, сіз жасайсыз, мен жасаймын, анау үшін бұл андай ғой, сорпаны қайнаған сияқты, судың толған сияқты, біз по-любому сарқыраймыз. Америка мысалы үшін, японецтер, жаңағы кімдер, корейстер өздері фильм арап түсірді ғой, кейін ол мынандай шығып кетіп жатыр да. Иә, иә. Сондықтан бұл идеяңыз мықты болды, ешкім ешкімге дәлелдемей. Иә. Әркім өзінің қолынан келетін, өзінің өмірін хотя бы өзінің өмірін әсері жақсартатын адам болатын болса, бізге ғана айтып отыр, елді қалай, жақсы сөз бар, елді қалай жақсартуға болады дейді, өзің жақсарт дейді ғой. Егер сен өзің жақсартсаң, ел жақсарады деп. Біздікі өзгені жақсартқанда өзін ұмытып кетіп жатамын, сондықтан қатты өтті маған. Сен де елсің ғой дейсің ғой. Анау өзі ахаң өзінде тұр ғой ол нәрсенің барлығы. Анау мен өзіме қатты ұнайтын сөздердің бірі сол да. Біреуге жұмыс қыл десең, тұрған жерім жаман дейді, айнала қоршаған елім жаман дейді. Бірақ жұмыс істейтін деген адамға абақтыдан жайсыз орын жоқ дейді. Бірақ жұмыс істейтін деген адамға абақтының өзінде жұмыс істеуге болады дейді. Бұл бір. Екінші, ана сөзі күшті әсер етті де маған. Бұл оқыған кезде де енді, мен бір қарапайым халық мұғалімімін дейді. Ол сол неге жетіп отырса да, ол демек бір өзін танытуға, атақты болуға ұмтылған жоқ. Олардың барлық арман мақсаты жаңағы адамнан туып адам ісін етсем деп тұр ғой. Сол ғой, бүкіл мақсат сол болды ғой. Сол кезде жаңағы мен бір қарапайым халық мұғалімімін дейді. Мен әртүрлі атпен атап жатқандарыңызға рахмет дейді ғой. Ол өзінің кәдімгі сол 50 жылда сөйлеген сөзі. Алған білім де көп емес дейді. Осы аз білімді көп пайдаға жаратсам деп ой кешкен адаммын дейді. Және менің бұл істегенімді осы отырған бәрін істей аласыңдар деп ойлаймын. Және мен оған сенемін дейді. Осы сөзі мысалға. Қалай болды?
бақыт болды, рахмет. Сыйлық жоқ, таш жоқ, білмейсіз бұл құрсын. Қалай сыйлық жоқ деп? Бұл кісі көреді. Бұл кісі дайындалбаған, қош бірді. ТТВ-ның көрмені көрініп тұр сразу. Сыйлығы шарты бәрі бар ғой. Бәрі тұр. Давай. Ескендір Мырзаны қинаудың қажеті жоқ. Мен бірінші рет онда адам көрдім, дайындалып келген адам. Алла разы болсын. Бұрын десе ахаңа жұққан екенсіз деді. Аккуратно болу. Кеттік. Қандай сыйлық, не істейміз? Так. Бізде не бар? Сычеттер бар. Бар деп айта беремін. Негіз жоқ әлі. Бірақ болады. Жасаймыз да, иә. Иә, сычеттер жасаймыз. Осы сериалдың ахаңның сөздеріне соны ұсынсақ. Ал шарт ретінде Өзім уже қатысым деп отыр деп. Иә. Бәріміз отырсын деп тұр. Не еткен? Ол сапарсы жаман оқып тұрған кісі бар ғой. Мәссәлем сатып отыр. Келтіреді жаман. Сөзіп отыр ғой. Тұр, аға. Уақыт созып отыр ғой дейші, айтпай. Ана неде бір Америкада кітап бар. Сыл лайка Серхат деген бір не бір кітап бар да. Серхат деген бір жігіт бар, сол сияқты сат деген сияқты ғой. Сол сияқты Ахмет сияқты сат деген кітап шығару керек. Интриган ұстап отыр ғой. О, ана білімнен шығып отыр ма жоқ? Монтажды білгеннен кейін шығып отыр ма? Кесіп сайды ғой дегендей. Фауза кесіп сайды ғой деп. Нені? Кесіліп қалған, монтажда түсіп қалған бір екі жер бар. Ол мынандай. Мен қой болсам, сен шошқасың деген сөз бар. Ахмет Байтұрсын. Ахмет Байтұрсын. Одан кейін автордың бұл кезде қырда Байтұрсын большевиктерге сатылыпты деген сөз желді есіп жатқан еді деген сөз бар. Осы сөздер сериалдың қай жерлерінде болу керек еді? Қай жерінде, қай жерінен кесілуі мүмкін? Қай серия, қай минут қой? Иә, болжам жасайды ғой. Қай сахна деп айтса болады ғой. Мен біліп тұрмын. Мен біліп тұрмын. Білмеймін. Қасына қойын бар, басына қалсын. Қанша адам аламыз? Білмеймін. Қанша сетчатқа байланысты қанша? Екеу-үшеу, бесеу қанша бере аласыз? Біреу. Үшеу дей. Үшеу. Үш адамға үстіменде комментарий жазады, алғашқы жазған үш адам. Алғашқы жазған үш адам де? Дұрыс жауап жазған. Дұрыс жауап жазған. Үш адамға. Үш адамға. Дұрыс жауап жазған үш адамға, иә. Екі сұрақтың, иә, андай қылса болмай ма? Мысалы, бір сұраққа дұрыс жауап жазғанға үш сүйтшот, үшеуіне, екіншісіне тағы бірдеңе қоспайсыз ба? Ну, давай, не қосайын? Қосайын? Қандай қосайын? Бізге айтылмаған құп етейін қосайын мен. Дұрыс па? Біреуің кітап бере берген ыңғайлы. Екінші болмаса қосайын. Айтпай айтсаңыз үйде отыр ғой. Любой сұрағыңыз қазір. Конечно, кітап өзімдікі емес. Ахаң үш шығарма сатқан. Бес мың сатып ұялмай ана астап. Бірақ ол кезде шығарма деген қазіргі бір 8 мың бірдей шығар енді ойлаймын мен өзімді. Өзімді істейміз. Екінші болмаса үш шығарма сатқан ма? Үш сом. 35 тиын ғой. 35 тиын. Шығарма теңге. Не, егер құпия жаңағы біреудің кітабы некін Ахмет туралы жақсы кітаптар бар ғой. Бұл кісі ана бір несі бар ерекшелігі. Сериалды түсіру үшін 48 кітапты оқыған ғой. Сериалдың соңында қолданылған әдебиеттер деп шығады. Көп шықты ғой. Мен немесе екінші жобаны артып жазамын, мен сөйтіп тұрып жазған соң бүйтіп кәдімгідей бар ғой. Мынаны оқыдым, мынаны оқыдым. Қай кітапты ұсынатын едіңіздер оқырманға? Қарапайым Ахметпен енді танысам дейтін оқырманға қай кітапты оқуға болады? Мощный кітаптар айтыңызшы, егер алмай түсіріп жазсаңыз. Сатып алып не қыламыз, біз береміз. Оған құпия қоя тұрсыз, ұят болады. Ұялып қалдық. Жоқ, мен Ахаңның өзінің кітабын, Ахаңның өзінің 40 мысал, масасы бар, әдебиет таңдықшы бар. Соны оқу керек шығар оқырман. Оны қазір жаңа басылымда табу ғой. Өйткені менде бар, бірақ ол ескі басылымда, жаңа басылымда бар ма? Әдебиет таңдықшы бар. Әдебиет таңдықшы. Әдебиет таңдықшы ол әдебиет теориясы ғой? Иә. Қазіргі тілмен айтқанда академ райтинг ғой. Мәссаған. Ішінде кәдімгі сон. Онда не, менің атымнан үш кітап сол. О, мәке, сіз не дейсіз? Менің атымнан бес кітап. Қандай? Любой ба? Маса. Онда Мұрат мырза бізге ана кітаптардың тізімін шығарып берсін. Иә, шығарамыз. Онда қараңыздар, просто комментарий жазыңыздар, не айда, не түсінгендеріңізді ең көп лайк алған оны нені аламыз. Мына жарыс Мұрат сүйтшоттан бөлек. Мына кітап бөлек. Үшеу, бесеу, екеу, сіз қанша? Үшеу. Разы жоқ, үшеу, бесеу. Вот. В общем, 12 шоу кітап бар, сол кітаптардың бәрін таратамыз боламыз. Плюс астын шарттар жазылады текстпен. Бәкім мықты болды маған. Да, мен бизнесіне лучше швейцот қоса салайын мен бокс. Үшеу дедім, так үшеу болсын, сонда 6 свитшот болса қызық. Мен үшеу сатып алып бере саламын да. Болды, хорошо. 6 свит. Ол мәселе ол емес, мәселе көру керек қой фильмді. Қараңыздар, иә, бұл фильмді көрейік та қанса. Төмен сілтемесін, бір серияға сілтемесін беріп қоямыз. Төмен серияға. Рахмет сізге, рахмет, бар болыңыз. Келесі жолы кездесеміз сізге. Рахмет. Сау болыңыздар, давай.